Шалынысып барып денесін тіктеп алады да қайтадан екпіндей төмендеп барады. Жана ғана үй ішінде болған әңгімеден жүрегі тарсылдап аузына тығылады. Қыз әкесінің сызданған үні құлағында қалып қойыпты, қайта-қайта жаңғырығып естіледі. Ең төменгі қабаттың темір есігін ашумен теуіп жіберіп еді, зіл темір бұл етпеді. Тарс екен дауыстан есін жиған жігіт оң жақтағы түймешені байқап, жұдырығымен періп қалды. Шалқасынан ашылған есіктен сыртқа атып шықты. Биік үйдің алдындағы аллеяға қойып кетті. Мұнша тақымдап сұрақ қалады деп ойлап па? Тегін адам оқудың түбіне жетіп профессор бола ма? Жігіттің басына алдымен осындай ой оралды. Шетте орналасқан сәкіге барып жайғасты. Құлағында әлі бағанағы үн. Бәріне әу бастан апам кінәлі. Сонда да ол байғұсты қалай жазғырайын деген ой санасына келіп, жалғыздығын жаны сезініп көңілі құлазыды. Қыздың әкесі жеткен бақылы танысуға келген баланы соңша тергеймін демеген. Әйелі Күнара Мөлдірдайдың көңілі қалаған жігітімен танысып, батаңызды берсеңізші. Туыстары алдымыздан өтпекші деп қылқылдап қоймаған соң, қызына көз салған жігітпен танысу деген ата салтта жоқ әдет болса да, заман басқа болды ғой, жарайды танысайын деп келісім жасады. Араға күн салып осы сырықтай жігіт келді үйлеріне Мөлдірге еріп. Тікірейген қара шашы, бүркіт қабағы мінезінің қайратты екенін бірден көрсетті. Алдымен өткі жанары жарқ етіп саламатсыз ба деп амандасты. Ер азаматтың ассалаумағалейкум деп қазақша қол ұсынбағанына үлкен кісі кідленіп қалды. Қазіргі жастар қазақша амандасқанды біле де бермейді ау деп ойлады, өзіне университеттегі студенттердің сәлеметсіздей салатынын еске алып. Көргенде көзі тойған жігітті жұмыс бөлмесі кабинетіне бастады. Жігіт қысылғанын байқатып, екі аяғын қосып, бойын тік ұстап отырды. Екі қол алдында. Жеткен бақылы әңгімені алдымен өзін таныстырудан бастады. Мен Мөлдірдің әкесімін. Есімім Жеткен, әкемнің аты Бақ болады. Сенің аты жөнің қалай деді. Нұржан Қалқабаевпын деді бала, аудиторияда отырған студентіне ұқсап. Оф пен Еф, сен әлі құтылмағансыңдар ма деді күлімсіреген профессор. Құжат солай болып кетіпті деді бала, басқа не десін. Әлі де кеш емес, оны түзетіп ал. Қай жақтың қазағысыңдар? Осы маңайдың таудың арғы жағынанбыз. Әке шешең елде ме, жоқ қалаға жақындады ма? Әкем жоқ. Анам бар. Қаланың маңындағы ауылда тұрады деді жігіт, үні алғашқыдан бәсеңдеу шығып. Әкең қайда? Қай тума боласыңдар, үлкен кісі енді бастырмалата жөнелді. Осы жерде жігіттің жүзі қызарып, дауысы тіпті ақырындап, менің әкем жоқ. Жалғыз анам бар деді. Әкем жоғы несі? Ажырасқан ба, не дүниеден өткен бе, деп қыз әкесі тықақтап қояр емес. Жаңа ғана денесін тіпті ұстап отырған азамат белінен біреу періп қалғандай сылқ босап кетті. Үндемей сәл отырған соң, мына кісінің алдында еш нәрсені жасыруға болмайтынын ұғып, сауалға жауап беру керектігі есіне түскендей әрең даусын шығарып, анам мені некесіз туған екен, деді. Жалғыз қызына сөз салып келген жанына мынандай жауап күтпеген Жеткен бақылының тынысы тарылып, кеудесі қысылды. Ары қарай сұраға таусылғандай тым тырыс отырып қалды. Көрдемше, көрдемше деген сөз сана түпкірінен оянып, құлағына дың-дың етіп келіп жатты. Жігітте өз жауабының үлкен кісінің жанды жеріне тигенін біліп, жым-жырт отырып қалды. Бөлмеде өлі тыныштық орнап, қабырға сағаттың тырсылығына естіледі. Құдды екі азамат бір-бірінің тыныс алысын аңдып отырғандай. Мөлдір мен анасы еркектер оңаша сөйлесін дегендей ас үйде күңкілдесіп шай әзірлеп жатқан. Қолы ыдыс аяқта болғанымен көңілі осы жақта жүрген қыз бұлардың үндері естілмей, тыныштала қалғаннан шошығандай есіктің арғы жағына келіп тыңдай қалды. Жүрегі аузына тығылып, бір бәле шақырғандай ма, қалай? Жаңағы Қалқабаев деген кімдер деді бір кезде ұзын сонар тыныштықты бұзып қыздың әкесі. Анамның тегі ғой деді байғұс бала. Нағашылар некен ғой? Е, тағы тыныштық басталды. Әркім өз ойымен әуре. Көрдемше, көрдемше деген сөз етексінің мейін шағып барады. Қыздың әкесі мен жігіттің әңгімесі жараспағанын айғаным бәйбіше алыстан сезді. Еліктей үркіп, есік сыртында тұрған қызына, Мөлдір, бері кел, неғып тұрсың, тыңшы құсап деп шақырып алды. Сол аралықта кабинет жақтан профессордың үні қайта естілді. Нұржан шырағым, енді сен қайырудан боласың. Сасқан үйрек артымен сүңгиді дегендей, жігіт анасының ұруын айтты. Енді Жетен қария, Нұржан, айналайын, шыққан тегін бұлыңғыр екен. Қарға тамырлы қазақта жеті ата деген болады, естуің бар шығар.
Бабаларымыз жазусызу болмаған заманда шежіре қайыру арқылы жеті атасын түгендеп, бірін-бірі танып ажыратып отырған. Әлемде қазақтан басқа ұлтта шежіре қайыру деген жоқ. Сол шежіре шатаспау керек. Кейбір ұлттарда ұрпақ ұлтанасы жағынан жалғасады. Ал қазақта әке жағынан таратады. Жеті ата деген жеті әке. Жамағат жеті атадан аспай қыз алысып, құдандалы болуға тыйым салған. Мұның бәрі ұлт қанын таза сақтаудан туған нәрсе. Ұлт болашағы ұрпақ тазалығында. Қазақтай арлы ұлттың мына маңайымыздағы басқа ұлттардан артықшылығы да сонда. Тек қазақта ғана дала төлқұжаты деген болатын шырағым. Ол әр қайсымыздың қай жүзге, қай руға, қай атаға жататынымызды еш жерге жазбайық ауызша бір-бірінен айырып береді. Соның бәрі әке қанымен келеді. Ал әкесі кім екені белгісіз адам оған тіркелмеген болады. Яғни сенің сонда тіркеуің жоқ екен. Мүмкін анаң білетін шығар шыққан тегіңді деді балаға бажайлап қарап. Жалғыз баста елдің баласы атанып жүрегі жаралы өскен ұлдың алдынан осы мәселе тағы шығып, ескі жараның орнын тырнағандай көрінбес қан шығарды. Алматыға жоғарғы оқу орнына түскелі бері ешкім ата тегін сұрап есіне салмап еді. Енді міне анау мынау емес жаны сүйген мөлдірдің әкесі дала төлқұжатына тіркелмеген екенсің деп отыр. Жігіт жүрегін тіліп жатқандай күйге түссе де шыдап үндемей отыр. Бәріміз бір таудың бауырында өсіп өніп отыр екенбіз. Алда жалда менің қаным мен сенің қаның аталас болмасына кім кепіл? Біздің ұлт ұрпағы дүниеге келмей тұрып қосылатын екі жастың қаны араласпай сапалы ұрпақ болуын ойлаған. Оның ұлттық әлеуметтік саяси мәні бар. Сол замандарда адам қанын зерттейтін институт болмаса да, ұрпағын даланың, ұлттың жазылмаған қағидасымен тәрбиелеген. Жеті атасын білдірткен. Оны білмесе салтқа нұқсан келетіні бір басқа, болашақ дүниеге келетін ұрпақтың тағдыры не болады? Өзің дәрігерсің, генетика дегенді жақсы білесің деп сүзіле қарады. Жігіт жер болып тіс жаралмай қалды. Не десін? Анасының бір кездегі қателігіне баласы басымен жауап беріп отырды. Мен сені көргенден көзім тойды, бірақ көңілім орнында емес. Ренжімесең, анаңнан кім болса да әкеңнің бір хабарын біліп кел. Тегіңді анықтамай, батамды бере алмаймын. Ұлтымның дәстүрін, ұстанған қағидасын біле тұра, қызымның махаббатына бола дала заңын бұза алмаймын. Бұл мәселеде сенің титтей де жазығың жоқ. Сені жазғыруға, күстаналауға менің де хақым жоқ. Егер қызыма сөз салып келмесең, сені бұлай тергеместі едім, балам, ренжіме. Сондықтан айып етпе, анаңмен сырласып шыққан тегіңді нақтылап кел деді үлкен кісі. Қолына ұстап отырған көзілдірігінің әйнегін шүберекпен сүртіп, көзіне киіп алдында жатқан кітапты қолға алды. Бұл осымен әңгіме тамам дегені еді. Соны айтқызбай ұққан жігіт созыла орнынан көтерілді. Есікке бұрылғаны сол еді, кейуана кірді бөлмеге, Нұржан, шырағым, шай ішпедің бе? Ең болмаса, нан ауыз тисеңші деп қалбаңдап жатты. Ағай, сау болыңыз. Рахмет, апай деген жігіт асығыс адымдап сыртқы есікке беттеді. Мөлдір қыз болса бәрін естіген құлағымен қоса, ақ жүзі де қызарып, ұяттан өртеніп ас үй мен қонақ бөлменің ортасындағы есіктің артында тығылған күйі қалды. Нұржан намысын қоздырған, жүрегін жандырған үйден тезірек кеткісі келді. Сүйіктісінің қандай күйде қалғанын бағамдамады да. Әйтеуір осы босағадан шыққанша жан таппады. Аяқ киімін қалай кигені де есінде жоқ. Атып шықты. Мәрзе жасы 30-ды орталағанша оң жақта отырып қалды. Бес ұлдың артынан ерген жалғыз тал гүлінің әлі күнге құтты орнына таба алмағаны анасы айтпаланың жанына бататын. Қыздар педагогикалық институтын бітірген ақылы ешкімнен кем емес, томпиған ғана сүйкімді баланасы үшін. Ауылдағы мынау деген қадірлі мұғалім. Әйел бақытына жету үшін ақыл мен жақсы қызметтің аздық ететінін Мәрзенің анасы жан дүниесімен сезініп жүрді. Бар бәле ана үндемес мінезінде. Ішімдегіні тап деп отырғанға кім жусын? Бесеуім жабылып жалғыз қайынсіңілдерімді құтты орынға қондыра алмай жүргендерің мынау деп келіндеріне де ренжіп алатыны бар. Жалғыз қыздың жасауы деп жинаған жиһаз, көрпе жастық, ыдыс аяқ та жайына қалды, жатып жатып тозып барады. Қыз ұзатып құда келтірсек деген арманмен әкесі дүниеден өтті. Бес ағасы бес шаңырақ болды. Өз қызықтары өздерінде. Әулеттеріне, дәулеттері, дәулеттеріне, сәулеттері жарасып өсіп өніп жатыр. Тек мереке той томалақта бас қосқанда ғана жылы шырай танытып қарындасының маңдайынан сүйетіндері бар. Ал жеңгелерінің әрқайсының өзімен қарым қатынасы әртүрлі.
Әулеттің тұңғыш келіні балымша Мәрзияның 13 жасында түсті. Өзің кішкентай деп терген. Содан ба анасындай. Ал екінші жеңгесі Сабыркүл. Есімін атанасы тауып қойғандай салмақты, сабырлы. Ол да кішкентайым деп отырады. Әпкесіндей қамқор. Өзіне керекті көбіне осы жеңгесіне алдыртады. Үлкен екі ағасының балалар мектеп бітіргенше бақсып арқалап келді. Үшінші жеңгесі Тұрар әулетіне перзент тұрмай жүргенде көрген екен. Әбден ерке, әпенділеу, ойына не келсе соны орындатады күйеуіне. Тіпті ата-енесіне де еркелеп жалғыз келіндей жүреді. Арамдығы жоқ, ақ еден, кең пейіл, әрі мұғалім болған соң ба, оны күллі ауыл еркелетеді десе де болады. Мәрзияның әке-шешесі де жанымызға жайлы деп осы келінде қолға ұстаған. Өзі Балажан Байғұс, жылары туып алдындағы екі жеңгесінен асып түсті. Бес баласы үйді басына көтеріп, есіктен төрге дейін киім кешектері шашылып жатса да, өздері төбелесіп жатса да, тәйттемейді ғой, шіркін. Сонысына кемпір шалды, риза. Төртінші жеңгесі Жұбаныш. Ең жанына жақын, сырласы, мұндасы, нағыз Жұбанышы. Адамның есімі тағдырын жасайды деген шын шығар. Кенже келін өзімен құралпас Гүлдерай, шіркін, нағыз Гүлдерай ғой. Гүлдерай десе дегендей. Өзі де гүлдей құлпырған, өмірі де гүл-гүл жайнаған. Алла оған өмірді тек қызық көру, рахаттану үшін бергендей. Ағасы да соның айдауында. Әулеттің кенжесі болған соң қарашаңырақ пен ата-ананың иесі солар болуы керек қазақы дәстүр бойынша. Ал ол екеуі Алматыда тұрады. Ауылға оралуды ауызға алдыртпайды ерке жеңешесі. Қариялар да кенжелерінің қолына тұруларын керекіне оларды қарашаңыраққа алдыру керек деген үлкен ұлдың сөзіне азарда безер болады. Қой, шырағым, біз Қанат пен Тұрардан айырылмаймыз. Гүлдерай қалаға лайық бала ғой, Санатжанды да қызметінен бөлмейік деп сыпайылап құтылады. Сол Гүлдерай жеңешесі Мәрзияны өкшелеп жүрген тұрғанын аңдып отырады бір жаманы. Оның неге өзімен осынша бақталас екендігін қайынсыңысы түсінбейді. Екеуі құрдас, тетелес бауырының жары болғаны мен жақындығынан тайталасы басым. Бекер обалдары қане, үлкен жеңгелері осы босағаны аттағаннан жалғыз қайынсыңылерін үкілеп ұстап қабағына қарап келеді. Мәрзия мектепті аяқтап, институтқа түскенде үшінші ағасы Талғат пен жеңешесі Жұбаныштың қолында тұрды. Төртінші курсты бітіргенше бағыты үй, институт, үй болатын. Күзде 5-ші курсқа келсе топтағы біраз қыз жазғы демалыста той жасап күйеуге шығып келіпті. Жанындағы жалғыз досы Жұпары, Мәрзия, екеуміз үйден қатынап оқып бар қызығал. Біздің жатақханада тұратын қыздар сабақтан кейін қыдырып, өмір көріп жүр екен деп жаңалық ашып отыр. Қандай өмір деді, жаратылысынан аңғыл Мәрзия, Азви мен политехтің жігіттерімен танысып кино, театрларға барып қыдырып жүр екен кешке қарай. Ой, бізді оған кім жіберіпті? Осылай кім жібереді деп жүре берсек, дипломды құшақтап салып басты сабау қамшылы дегендей болып ауылға қайтамыз ғой, деді құрбысы. Енді не істеуіміз керек? Біздің басты шаруа оқу, диплом алу дейді Мәрзия негізгі мақсаттарын нақтылап. Солайы солай ғой, бірақ та студент кезімізде күйеуге тиіп алмасақ, қалып қоямыз қатарымыздан. Содан кейін ауылға барып оқымаған біреудің шұлығын жуып, сиыр сауып, от жағамыз деп қорқыта бастады. Бейілден қалмай байға шығуға бел байлаған құрбысы. Ал сонда қалай танысамыз, аты жөні жоқ кімге жапсамыз? Жатақханадағы қыздармен байланысты күшейтіп араласуымыз керек. Солармен бірге біздің институтта шефствовал қалған оқу орнының жігіттерінің шақырған кештеріне қатысайық. Сонда қармаққа бірдеңе ілінер деп қулана күлді Жұпар. Құрбысы әпке жездесімен тұрады. Сабақ үлгерімі шамалы. Мәрзияның жазып әзірлеп келгендерін көшіріп пайдаланады. Кітапханаға баруға да онша құлықты емес. Тұрмыстары ауыр отбасынан болған соң әпкесімен бірге көбінесе базар жағалап кетеді. Көрейік, тек ана алмаға ұқсап кирзаводтың жігіттерімен қыдырғым келмейді, есіңде болсын. Оны сезсе, мені көкем үйге қамап қояды деп өз қорқынышында жасырмады Мәрзия, сонымен екі қыз жігіттермен танысып қыдыратын, тіпті оқыған болса соларға күйеуге шығып алатын болып тарасты. Әні міні деп жүргенде жаңа жылда таяды. Жатақханадағы қыздардан өз топтарындағыларды мал дәрігерлік институттың жігіттері жылды бірге қарсы алуға шақырғандарын естіді. Гүлдәрия деген ұшқалақтау қыз бар еді, сол бір күні сабақ үстінде. Қыздар, несін айтасыңдар, Дәуреннің достары қатты әзірлік үстінде, бізбен таныспақшы деп келді. Дәурен дегені жерлесі көрінеді.
Содан кейін қыздарда сен не киесің, мен не киім басталды. Мәрзия да жеңгесі Жұбанышпен ақылдаса отырып, дүкеннен дүкен қоймай дегендей жүріп шырша түстес бір көйлекті әзірледі сол кешке. Үлкен жеңгелері кішкентайды еркелеткенмен өзінен үш ақ жас үлкен Жұбаныш Марсик деп атайтын екеуі жақын достар сияқты еді. Кілең ер баланың ортасында өскен соң ба өзі не сыныпта, не курста қыздармен бірден достасып, құпия сырласып кете алмады. Үй тіршілігі апасымен жеңгелерінен аспайтын болған соң, барлық уақыты не кітап оқуға, не теледидар көруден аспайтын. Жалғыз қыз, жалғыз қыз деп өсірген соң, үй тірлігіне де икемсіз болды. Өмірінде ене ұстап түйме қадаған емес. Ауылда тұрғанымен от жағып күл шығармапты. Сиыр салмақ түгілі қораға барып көрпе. Қалаға келгенде де қызметке ілініп, жаңа пәтер алған ағасының үйінде марсик болып еркелеп жүрді, сабағын ғана оқып, ал жігітпен танысу, күйеу іздеу деген ойы түгілі түсіне кірген емес. Шырша түстес көйлікпен құрбы құрдастарының ортасында жаңа жылды қарсы алды. Е қыз мақсаттарының алғашқы қадамын жасап жігітпен де танысты. Құмарларына шыққанша билет. Шараппен де ауызданды. Екеуін екі жігіт қолтықтап үйлеріне дейін шығарып та салды. Жұпарды таңдағаны 2-3 күннен соң оқу корпусына істеп келді. Ал Мәрзияның жігіті сол бір шығарып салғаннан ұшты күйлі жоғалды. Менің штангист сияқты порымынан шошып кеткен шығар деп шағынды құрбысына. Шындығында Мәрзияның аталары дембелше, шойын қаралар тұқымынан болатын. Алма ағашынан алыс түсінбей, жынысы әйел демесе, бұл қызда тұқымынан ұзамады. Тек ағаларынан сәл ашаңдау, жанары ашықтау еді. Бет келбеті анасына келетін. Мінезі апасы айтпақшы ішімдегін тап деп тұрады. Кім бұның не ойлап тұрғанын, ішін қандай арман тесіп жатқанын қайдан білсін. Осы күнге дейін де не өскен ауылында, не басқа жерде еркек атаулы бұған назар аударып, не бұл оларға көңіл бөліп көрмепті. Ауылдас замандастары арыстандай ағаларынан қаймықты, алыстағыларды бұл тарта қоймады. Сонымен уақыт шіркін зымырап бара жатты. Енді міне топты жігіттің ортасынан да біреуі бұйырмады. Биылғы жылдан қалмай байға тию мақсатын алдына қойған Жұпар өткенде танысқан жігітімен әлек болып мұны ұмытты. Тағы біреумен таныстыра қалатындай басқа дос та жоқ жанында. Сабақтан келе жатқан жолда жабысатын кирзаводтың қасқаларын бұл менсінбейді. Сөйтіп жүргенде көгілдір көктем өте шықты, диплом жұмысы басталды. Бағыт, үй кітапхана институт үй болып өзгерді. Қоғамдық көлікте көретін ер азаматтың бәрі жанталасып жүгіріп жүреді күн көріспен. Қызға қарамақ тұрмақ түсетін аялдамасынан өтіп кетіп, естері шығып жүреді. Кітапханадағы жігіттер қағаздан бас көтермейді. Диплом да жазылды, өте жақсы бағаға қорғалды. Өзі оқыған мектепке ұстаз болып оралды. Оқудың түбін тауысып келген қызы апасының мақтанышы болды. Тұрар жеңешесі де сол мектепте физик еді, декреттік демалысқа шығып, бұл орнын басты. Сол жылы қанат көкесінің ортаншы ұлы бірінші сыныпқа баратын болып, соны жетектеп бірінші қыркүйекте мектепке келді. Өзі білу мен өзгелерге білдіру екі басқа. Білгенін кісіге білдіру, яғни балаларды оқыту өз алдына бір ғылым деп Міржақып Дулатов айтқандай, диплом алып шыққанның барлығы мұғалім бола алмайды екен. Өзінің білгеніңді оқушыға үйрету үшін шеберлік керек екен. Институтта кураторлары Раушан апай, мұғалім болу үшін жүрек, ми, қол керек. Жүрек балаға деген махаббат, ми, білім, қол шеберлік. Үшеуінің біреуі жоқ болса, ол мұғалім емес дейтін. Сол айтқанын көңілінен шығармай күнделікті жұмысына бағыт етіп, бар ынта ықыласын салып абай бабасы айтпақшы, ұстаздық етті жалықпай үйретуден балаға. 21 жасынан басталған мұғалімдік жұмысы бір мектепте 15 жылға созылды. Бірақ тағдырында еш өзгеріс бола қоймады. Мәрзияның жалғыздығы әсіресе ішкені алдында, ішпегені артында, бес ұлдың ортасында алқып-шалқып отырған айтбала бәйбішеге қатты бататын. Қызына қанша қалып қоясың, ертеңді ойла жұмыс, жұмыс деп жүре бермей, біреудің етегінен ұста. Деп қақсағанымен намазының батасына қосып тілеп жаратқанға жалбарынып жатса да Мәрзияға теңі табылмады. Өзі жетектеп апарған қанат көкесінің ортаншы ұлы да мектепті бітіріп, институтта орталады. Енді әулеттен рұқсат болса келін әкелмекші екен. Анасы ойбай-ау, өзің жаялығын жуып өсірген Руслан жан шаңырақ көтерейін деп жатыр, енді қайттық деп зар жылады.
Ағалары қыз бала жат жұрттық деп алақанға салып аялап жүргендері мен жүрек түпкірлерінде орталарындағы жалғыз қызғалдақтың өз бақытын тапқанын қалайды. Әр қайсысы өз алдарына шаңырақ болып, бәйтеректей жайқалып өсіп өніп отырғанда қарындастарына қарап көңілдері қоңылтақсиды. Жеңгелері де әзілмен де туралап та айта-айта шаршады. Қайынсынлерін таныстырмады емес, реті келген кезде алғашында жас жігіттер мен кейіннен әйелі қайтыс болған, ажырасқан дегендей басы бос ер азаматтарды көрсетіп жүрді. Тіпті өз аудандарының әкімінің орынбасарының жұбайы өмірден өткенде жолын тауып тұрар жеңешесі онымен де таныстырған. Көн етіктіні менсінбей, көк етіктіні кездетірмей жүргендегі көк етіктінің көкесі. Жетім қалған екі баласы мен қолында анасы бар екен. Оның жайында жеңешесі түсіндіріп жіберді. Балаларын көп көрме. Мейірімді салып қарасаң, күйеуің разы болады. Не ішем, не киім демейсің. Өзің де өсіп өнесің. Балалары ертең ақ бір-бір шаңырақ болып кетеді. Ауданды осында ұстап отырған еркек тіпті облысқа өсуі де мүмкін деп жігін жатқыза түсіндіріп таныстыруға бір туыстың үйіне алып барған. Бәріне көніп келген қыздың күйеу жігіті көргенде көңілі су сепкендей басылды. Ауданда алақанында ұстайтын ақыл берген құлына Алла ең болмаса бір қарыс бойды артық бермепті, өзі де тыриған арық немекен. Көргеннен көңіліне жақпаған жігіттің үні де құлағына жақпады. Бұл кезде 30-ды орталаған мәрзие толыса бастап еді. Күйеу жігіттің жанында отырғанда өзі қатты қымсынды. Кейіннен үйге қайтып келе жатқанда жеңгесіне, «Тұраш тәте, ананы қолтығыма қысып жүрем бе?» деп ұнатпағанын білдірді. Содан кейін жасы ұлғайып қалды ма, таныстыра қоятындардың реті келмеді ме, жеңгелері тынышталды. Тек қалаға қыдырып келсе, жұбаныш жеңешесі ғана. «Нәзік, осылай жүресің бе, ең мұмасы?» Сынарын таппаған қыздардың уақыт өте келе пайда болатын психологиялық өзгеріс, оңашалықты қалау, ешқайда барғысы келмеу мәрзенің да мінез құлқынан қылаң бере бастады. Үй жұмысы үй деген бағытқа да бой үйретіп алды. Бойын бір енжарлық билеп, не нәрсеге де қызығушылығы азайып, бір сарында өмірге көндіге бастады. Жыл өткен сайын салмағы да өсіп барады. Әйтеуір бір қуаныш сыйлайтын шәкірттері. Мектептегілері шүпірлеп маңайынан шықпаса, түлектері үзбей хабарласып тұратын. Студент болғандары каникулға келсе, жұмыс істейтіндері демалысқа шықса алдымен Мәрзия Сейтен қызын іздеп келіп, сәлем береді. Жаңалықтармен бөліседі, өздеріне ақыл кеңес сұрайды. Көңілін аулап кішігірім сыйлық жасайтындары да бар. Ұзақ жылғы еңбегін ескеріп директордың тәрбие ісі бойынша орынбасарлығына жоғарылатылды. Жаңа қызметі үлкен жауапкершілік жүктеп бойындағы енжарлықты қуып қызығушылығын оятты. Жаңа бағдарламаларды игеру үшін көп оқып, көп ізденуге тура келді. Бүгінгінің балаларының көзқарастары да жаңаша. Эмансипация заманының жастарының тәртібі де өзгеше. Соның бәрін түсініп келсін, тереңірек игерсін деп Республикалық білім жетілдіру институтына жазды курсқа жіберді. Басқа облыстардан да мектеп басшылары жаңа бағдарламалар мен оқыту, мектепке жаңа технологиялар мен әдістемелерді енгізу мәселелерін тереңдете үйретуге шақырылыпты. Жататын жерлері де оқу орнына жақын, асханасы да ішінде. 30-дан астам мектеп басшылары оқушылардың жазғы демалыстарында өздері оқуға кірісті. Осы жолы Мәрзия ағасының үйіне тоқтамай, сабағына жақын жатақханаға орналасты. Өзінше 30-ды орталағанда өз билігі өзіне тиген түрі. Өмір бойы ананың, аға жеңгенің ырқынан шықпай келеді. Әлі күнге дейін бір еркектің құшағына кіріп, жан дүниесі еріп сүйісіп көрмепті. Мектепте оқығанда үйдегілерден аса алмады, институтқа түскенде аға жеңгесі сабаққа апарып алып қайтатын. Қыз болып қылтиып не бір киноға, не бір жастар бас қосқан кештерге барып көрмепті, өзінің де еркекті еріксіз қарататындай не бір сұлулығы, не сымбаты, не қылығы жоқ. Біреу сұрақ қойып сөзге тартпаса, балықтай болып үндемей отыра береді. Бәлендей еш қызыққа елең етпей. Енді бір өз билігі өзіне тигенде балымша жеңешесі. «Марзик, неге үйге келмейсің?» деп еді. «Рахмет. Өмір бойы үйде жүрмін ғой, мен де бір жатақхананы көрейін де», деді. «Қызау, саған бір жақсылық болатын шығар» деп жеңешесі күлді. «Болса болар. Қашанғы күтем, осы жолы не бар, не жоқ қылам» деп бұлда күліп жауап берді. «Әумен, әумен. Не болса да оңынан болғай. Тойында тон киіп қалармын» деп әзілдеді. Саудың айтқаны келмейді, жындының сандырағы келеді деген шын екен.
Дәл сол бостандығы кәрғыздың өміріне айтса, сенгісіз өзгерістер әкелді. Тағдырына жазылған адамды көргенде жүрегің бүлгете түсет дейтін баяғыда шағайна курстасы. Сол айтқандай еркек атаулыға аса назар аудара қоймайтын Мәрзия Нұрғалиді көргеннен көңілінде өзгеріс пайда болды. Сонау Ақжайықтың бойынан келген мектепке директор көрінеді. Бірге сабақ бастаған 30-дың 20-сы әйел де, оны еркек. Сол он ер азаматтың ішінде көзіне оттай басылып, жұлдыздай жарқырады. Аңқылдаған ақ көңіл, иман жүзді. Сабақ арасындағы үзілісте неше түрлі әзіл әңгімесі мен анекдоты дайын тұрады. Тәжірибе алмасуға барған мектептерде де жұрттың назарын бірден өзіне аудартады. Білім жетілдіруге келгендер оны староста сайлап алды. 2-3 күннен соң ол танысу кешін өткізуді ұсынды. Бәрі де отбасы мәселелерінен, мектептегі таусылмайтын тапсырмалардан, ата-аналардың алдындағы жауапкершіліктен шаршап, бостандыққа шыққандай болып бас қосқандар болатын. Мына ұсынысқа қуанып келісіп, тездетіп ортаққа қаржы жинап жіберді. Жұма күнгі кешке мейрамханаға тапсырыста беріп үлгерді. Мәрзияда бір жерге шығып қалсам деп шабаданға салып келген көк жібек көйлегін киіп топқа қосылды. Мейрамхан алдында домбыра арқалаған Нұрғали кезді. Қызды көріп, пай Мәрзия. Құлпырып кетіпсің. Бүгін тек сенімен билеймін деп әзілмен қарсы алды. Өмірінде еркектің осынша мақтауын естімегендей, сәлеметсіз бе деп қып-қызыл болып жүзі жанып ұялып кетті. Сәлем. Бағана сабақта бірге болдық емес пе деп қызға жақындап, иығынан орай құшақтап ішке екен деді, мейрамхананың кіре беріс есігін ашып. Денесіне еркектің қолы тигеннен діріл жүгіріп өтті де, қаны қызып кеткендей болды. Аяғына киген биік тақа топылайымен шалынып кете сақтап баспалдақпен көтеріліп келеді. Нұрғали алғаш көргеннен ақ Мәрзияның 30-ды орталап қалса да, әлі еркекпен қалай еркелеп сөйлесуді білмейтін. Оладай аңғалдығын. Содан реті келсе, бір әзіл тастап қызды қызартып алғаны өзіне ұнайтын. Бүгінгі танысу кешін өзі ұйымдастырып, өзі асабалатып бар өнерін салды. Домбырасына қосылып әуелетіп ән де шырқады. Өз айтқандай қайта-қайта Мәрзияны биге де шақырды. Осы жасына дейін қанша басқосуларға, құрбыларының тойларына барғанымен қыз болып қылымсып, не жігіттің құшағына еміне кіріп билеп көрмепті. Нұрғалидің бауырына қысып алғаннан Мәрзияның тіпті бас айналып кетті. Мұрнына еркек әтірінің иісі келіп, денесін белін орай ұстаған білегімен кеудесіне жабысқан кеудесі қыздырып бара жатқандай. Нұрғали қоярда қоймай шарапта ішкізіп жіберді. Басқа әйелдер тартынбай жатқан соң, бұл да жартылай ішіп салып отырды. Кеш өте көңілді болып, бәрі бірге түнгі Алматыны тамашалап жатақханаларына жаяу қайтты. Нұрғали да қызын қырап қалған екен, қызды қолтығынан алып шалқып келеді. Достар, достар, жүрсің қайда деп әндетіп те қояды. Баяғы студент күндеріндегідей көшеде ән шырқап, жастық шақтарын еске алысты. Әр қайсысы әр жылдары оқығанымен барлығы дерлік жоғары білімді осы Алматыдан алған болып шықты. Өте көңілді оралған олар бірін-бірі бөлмелеріне шығарып салысып біраз әбігерге түсті. Нұрғали да Мәрзияны бөлмесіне дейін жеткізіп салып, бетінен сүйіп қайырлы түнін ұмытпай өз қабатына кетті. Ертесіне демалыс күнін Мәрзия аға жеңгесінің үйінде өткізіп қайтты. Жұбаныш, Марзик, Қазақстанның түпкір-түпкірінен жиналыпсыңдар ішінде саған лайық бір джентльмен жоқ па екен деп әзілдеді. Жан жақтан келгені болмаса, бәрі үйлі баранды еркектер ғой. Несі бар, еркек үйден 40 қадам шыққан соң бойдақ деген бұрынғылар. Қазір тіпті еркіндікке шығатын шығар. Солардың ішіндегі жібі түзу біреуіне жабыссаңшы. Бұл жеңеше жабысқаны несі деп қызарып кетті. Марзик, жаным, саған мен айтпасам кім айтады? Апам сенің жалғыздығыңды ойлай-ойлай қартайды. Қанша бақытты десек те сені ойлап қасіреттенеді. Әзірге ана үйге апам болған соң сыйып отырсың, олар да келін түсіріп, немере сүйгелі отыр. Әркімнің өз қызығы өзінде. Осы бетіңнің қызылы барында өтіп кетпесең, жастық шақтың қалай зу етіп өте шыққанын байқамай қаласың деп баяғыдан айтып келе жатқан жырын жалғастырды. Қайдағы беттің қызылы, қайдағы жастық, жеңеше. Мен күйеуге шығудан қалдым ғой, мойындайық та. Менің қатарларым шаңырақ ұстап отыр. Әйелі өлгендер мен ажырасқандарды таныстырып көрдіңдер. Проблемалары басынан асады.
Мен 40-ка келгенде барып біреудің қиындығын бөліскім келмейді. Одан да құдада тыныш, құдағи да тыныш жүргенім дұрыс деп мұңайып қалды. Ендеше, жаныңа жалау боларлық бала тауып ал. Ең болмаса қартайғанда жалғыз қалмайсың. Уақыт деген сондай тез екен. Әне біздің балалар да университет бітіріп жатыр. Кімнен туам, ешкіммен байланысым болмаса деді, ұяла даусы күмілжіп. Байланысым болмаса, байланыс жаса. Қашанғы асылыңды сары майдай сақтап жүрмекшісің деген жеңешесі көзі күлімдеп аяқтады сөзін. Мәрзия жұбанышпен осынша ашық сырласпап еді. Жердің тесігі болса кіріп кетердей ұялып кетті. Терезеден түскен кешкі күннің сәулесімен жүзін арттай қызарып, алаулап тұрды. Біразға дейін тілін жұтып қойғандай үндемей отырып қалды. Шайын қайта ысытқан жеңешесі алдына кесесін қойып жатып, қызау, қанша қашсаң да осы тақырыпқа келетін уақыт болғаны деді қайынсыңысын тығырыққа тірегендей. Жеңеше енді бұйырғаны бола. Осы жауапты мен естігелі қанша жыл өтті. Өзің ұмтылмасаң бола ма? Есіңде болсын, жыламаған балаға емшек бермейді дегенді естіген шығарсың. Жұмыс жұмыс деп әзірге алданып жүрсің, ертең-ақ зейнетке шығатыныңды ойла. Зейнет жасы келген күні сені жұмыстағылар керек қылмайды. Қазір заң солай, баяғы біздің апайларға ұқсап сүйретіліп жүре бермейсің. Қайда барасың, жалғыздық сонда басталады деп жеңгесі үстемелетіп келеді, қорқынышты. Мәрзияға қашатын жер қалмағандай. Не деп жауап берсем екен деп отырғанда, қыздар, қалайсыңдар деп көкесі ас үйге кіріп келіп қиындықтан құтқарды. Ағасының үйінен шыққаннан өзі басқа бір әлемге еніп кеткендей болып, аялдамадан өтіп кетіп әйтеуір жатағына жетті ғой. Бөлмесіне енгеннен ештеңеге зауқы соқпай, жартылай шешініп төсегіне құлай кетті. Сол жатқан қалпы бар өмірі кинодан көргендей көз алдынан өтіп жатты. Міне үш мүшелді артқа тастады. Жалғыздан жалғыз жатсы мынау. Шаңырағы бөлек ағалар мен 80-нен асқан анасы бар демесе, жаны да, жүрегі де жалғыз. Өз қатарлы қыздардан еш жері кем болмай бой жетіп еді. Бүгінде олардың бәрі бір-бір шаңыраққа ие болып, жар құшып, бала сүйіп шыға келді. Бұл болса түндерде тізесін құшақтап, күні бойы жаттың баласының тілеуін тілеп, тәрбиесін күзетіп өмірі өтіп барады. Сондай бос, ешкімге керексіз өмір. Жанда не дос, не жар жоқ. Мектеп қабырғасында жүргенде кейбір қыздар ессіз ғашық болып хат алып, бозбалалар мен айлы түндерде қыдырып, тілінен бал беріп, кейбірі жігіт құшағымен танысып та үлгерген еді. Ал Мәрзияның ағаларынан аяғын тартты ма, немесе салмақты мінезі, ешкімді елең еткізбейтін қарапайым ғана түр тұлғасы қызықтырмады ма, ешкімнен хат хабар алмады. Ешкім оған ғашықтығын айтып сезімін білдірмеді. Бұл да қыз болып қылмыңдап қылық көрсетпеді. Тек сабағын оқып, барлық қызықты алдан күтіп жүре беріпті. Әкенің ақ шаңырағында өмір бойы осылай алшаңдай басып өтетіндей болыпты дүние-ай. Сонымен көбетікті кездеспей, көнетіктіні менсінбей жылдар зымырап жатты ғой. Әлі де өте берер. Осылай жүре берсе жылдардың бір жылында, күндердің бір күнінде өмір де таусылар. Жалғыздан жалғыз ана дүниеге аттана барар. Басқалар өмірін жалғастырып, өсіп өніп жатар. Алғашында іштері өртене жылаған бауырлары қырқын, жылым берген соң ақ ұмыта бастар. Тек шәкірттері қана бастары қосылғанда еске алып отырар. Өмір бойы бір бағытпен жүріп келе жатыр. Анасы кішкентайынан қыз деген жырбаңдап күле бермеуі керек. Қыз деген үйден орынсыз шықпауы керек. Қыз деген әркімге еріп орынсыз ойын сауық қумауы керек. Сабағына бар, үйге кел, басқа да шаруаң болмасын. Деп қақсап өсірді. Сол шектеулерден әлі шыға алмай келеді емес пе? Қолы босаса болды жата қалып, ұйықтайтын. Қатал ағалары мен анасының күзетінде жүретін оны қатарластары көңіл көтерсе орталарына қоспайтын. Әрі тұрар жеңешесі мұғалім болған соң бас қосуларын бұдан естіп қалып директорға жеткізет деп қорқатын. Жалғыз құрбысы Шәрбанкүлдің өзі не істеп жүргендерінің бірін айтса, бірін айтпайтын. Ешкіммен араласпай, қолы боста ұйқысын қандыратын бұл енжер болмай, кім енжар болсын. Бойы ортадан төмен болған соң ет алуға бейім. Кішкентайынан ет жеңді болды. Тек мейірімге толы жанары ғана адамға жылы шырап қарап, назар аудартатын. Сол жанарының өзі кейде маңайына енжар қарайтын. Осы енжарлық, жуастық қадамын кері жүргізіп, тірлігін кері тарттырып келеді. Соның өзін бүгін түсініп, бүгін мойындап отырғандай. Жатақхананың темір төсегіне салынған төсеніштің әр жерге түйіртпектелген мақтасы жамбасына батқанына қарамай, ағыл тегіл жылап жатыр.
Мағынасыз өміріне қайғырып, есіл өтіп бара жатқан жастық шағын жоқтады. Ақын Тұрсынжан Шабай айтқандай армансыз жатып қайғырып, армансыз жатып жылады. Дүйсенбі күні сабақтан соң тәлімгерлерді Қаскелең қаласындағы үлгілі мектеп алып баратын болды. Бәрін баяғы шәкірт кездеріндегідей автобусқа салып алып жүрді. Нұрғали әдеттегідей жетекші. Әрқайсысын түгендеп, анау қайда, мынау кірді ме, деп сұрастырып, жандағы қыз тізім бойынша түгендеп жатыр. Нұрғали көліктен шығып түскендерінде Мәрзияның қолынан ұстап шығарып, және мінгізіп жүрді. Қыз қанша ыңғайсызданып тартыншақтаса да, Мәрзия, кел қарындасым. Мәрзияш, әкел қолыңды деп қояр емес. Сұқас кезінде де жанына отырып алып ұтысына көгөніс салып беріп, ыстық тамағына қол жалғап қызмет жасауды ұмытпады. Бұрын соңды ер азаматтан мұндай айрықша ықылас көрмеген қыздың көңілі алабұртып, ерекше бір күйге бөленіп жүрді. Тіпті осы қыласты іштей ұнатып, әлденені күтіп жүргендей. Тұсауа қайтар жолда Нұрғали жанына келіп отырып алды. Жол бойы таңертеңгідей жұртты еріп отырмай, үнсіз болды. Мәрзия болса да өздігінен жақ ашпайды. Екеуі де жым-жырт, томпи ойнағандай. Тек анда-санда ой шұқырда көліктің секіргенінен тізелері мен иықтары түйісіп қала береді. Жатақхананың алдына келіп автобустан түсіп жатқанда Нұрғали, Мәрзия, сен киіміңді ауыстырып шықшы, саған қаланы таныстырып қайтайын деді. Әншейінен нәрсеге де үндемей келісетін қыз. Ой, ағай, бұл менің туған жерім ғой, сонау Ақтаудан келген сізге мен таныстыруым керек қой, деп қалған. Солай ма? Тіпті керемет. Ендеше сен баста, ағаң ілессін, деп қуанып кетті жігіт. Мәрзия көп күттірмей, шалбарланып, жеңіл кеудешесін сыртынан жамыла есік алдына шыққанда Нұрғали да тықыршып тұр еді. Өмірінде желпейтін қыз бүгін басқа біреуге айналып кеткендей, аяқ қолы жерге тимей еркекке ілесе жөнелді. Екеуі алдымен арқан жолмен Алматы алақандағыдай көрінетін көк төбенің басына шықты. Біраз тамашалаған соң қызарып батқан күннің сәулесі мен медеу шатқалының бауырындағы ұлттық мейрамхананың жазғы бағында ауқаттанды. Нұрғали қыздың жанына жақын отырып қолынан ұстап өз өмірінен сыр шертті. Еркек құшағында отырып көрмеген Мәрзияның еркек лебінен бас айналып, денесі қызып, әңгімесінің бірін ұқса, бірін ұқпайды. Мәрзияш, айналайын, адам өз тағдырының кілтіне ие болатын жанды көргенде алыстан таниды деген рас шығар. Мен сені көргеннен өмірімнің ендігі билігі сенде болатынын жүрегім сезді, деп жігіт шын өтірігі белгісіз жан сырын ашты. Мені неге осы күнге дейін салт басты, сабау қамшылы жүрдеме? Мен де жігіт болып желігіп 20-ға толмай жатып үйленгем. Жас шаңырағым мен жағаласып жүріп институт оқып алдым. Алғашқы жылдары баламыз болмағанға бәлендей назар аудармадық. Екеуміз де студент болған соң іштей қолбайлау болмады, деп қуанған да шығармыз. Өзімізше бәрі жоспармен келе жатқандай болды. Оқуды бітіріп екеуміз бір мектепке қызметке тұрдық. Жас отбасы деп бірден пәтер берді. Енді сол шаңырақты думанға бөлейтін бала керегін сонда барып түсіндік, деп бір терең күрсініп алды. Оның ішінен шыққан жалыннан Мәрзия есін жиғандай болды. Сонда балаларыңыз жоқ па, деді. Иә, 20 жылдан асты қосылғанымызға бір перзент сүйе алмай жүрміз. Ажырасып кетейін дегенді ойлағанмен көңіл тартатындай адам кездескен емес саған дейін. Сені көрдім де көңілім бұзылды. Ешкімге мұндай ынтық болған емеспін. Сен менің тағдырым шығарсың, деп құшағына тартып қысып ерінен сүйді. Мәрзия армансыз қайғырып, армансыз жылаған түннен бері жұбаныштың ертеңі үшін бір бала туып ал дегені көңілінен кетер емес. Шайтан азғырып жүргенде мына кісіді кездесіп кеткенін қарашы. Не айтса да жанына жағып құшағына кіріп бара жатқанын қарашы. Бұрын ұжымдағы әртестермен бас қосуларды ғана қызыл шараптан ауыз тиетін. Бүгін Нұрғалидің құйған коньягын түкте қарсылық танытпай алып отырды. Мейрамханадағы отырыс етектегі мейманхананың бір кісілік бөлмесінде жалғасты. Нұрғали күндіз әзірлеп кеткен бөлмеге жарым түнде қызды алып келді. Бойында жігіттің буы мен коньяктың қызуы бар, кәр қыз дәл бүгін түн еркектен ештеңесін аямайтындай күйде. Алғашында оның ешбір қарсылықсыз шешініп жатқанын көріп Нұрғалидің өзі іш тартып қалды. Дегенмен еркек аты бар емес пе, шешінген судан тайынбас. Мәрзияш, жаным, сен әлі қыз екеніңді неге айтпадың, деп риза болған еркек түннің бір уағында өртеніп жатқан қызды қайта бауырына тартты. Мәрзия жалғыз өзі төсегінде аунақшып жатып, шаршап барып көзі ілінетін түнді жек көретін. Түнді де біреу түндейді, қаратмеп деп тілдейді, бірақ түннің ішінде ләззат барын білмейді, деп ақындар бекер айтпаса керек. Бүгін сол қаратмептен ләззат алды.
Осы түнге нәпсі іздеп келмеп еді. Өмірінде тұңғыш рет жан дүниесі елжірей біреуді жақсы көріп, оттай құшағында бақыттан балбырап жылап жатты. Нұрғали маған ұнап қалдың, еліме алып кетем, әйеліммен ажырасып жүредім. Бала тауып берсең арманым бол. Алғашқы түннен кейін жатақханадағы Мәрзияның оңаша бөлмесінде бірге жатып жүрді. Мәрзия осы жүрісінің дұрыс еместігін білсе де, Нұрғалиға ешбір қарсылық таныта алмады. Әлде жұбаныш еңгесінің жанына жалау болар бала тауып ал дегенін орындағысы келгенде болар. Өзін өзі өзі де түсінбейтін бір қорлықтан құтқарғысы келетіндей. Сол қорлықтан, жалғыздықтан ана болу арқылы ғана құтылатындай. Білімдерін жетілдірген мектеп басшылары енді қоштасу кешін өткізді. Оны да ұйымдастырып жүрген баяғы староста Нұрғали. Топтағылар осы бір өнерлі, келісті, келбетті, өзі ақкөңіл азаматқа дән риза. Бәрі мақтайды. Жұрт мақтаған жігітті қыз жақтаған. Мәрзия кеш бойы Нұрғалимен ғана билеп, ертең оның кететінін ойлап қимастықтан іші әлем-жәлем болып жүрді. Нұрғали болса 40-қа таянғанша бір еркектің құшағын көрмеген кәр қыздың өзінен еш нәрсе сұрамайтынына таңданып, іштей сауабын алғандай сезімде еді. Ең болмаса, осы кеткеннен байланыс үзіле ме? Егер мен екіқабат болып қалсам қайтем? Сен мені іздеп келесің бе? Ажырассаң сен маған үйленесің бе? Деп те сұрамайды ғой. Не болса да ішінде. Үндемей жанында томпайып жүреді де қояды. Қой аузынан шөп алмас момынның өзі. Ол үндемеген сайын жігіті ұят қысатындай. Кейде қарап отырып жаны ашып кетеді. Бұл қыз мектептегі қасқырлардың ортасында қалай оқу ісі бойынша орынбасар болып жүр екені, дәуде болса қағаз толтыруға шебер шығар деп ойлап қояды. Бүгінгі мұғалімнің бір соры қағаз толтыру болды ғой. Шәкірттермен айналысқаннан басқа ауданға, облысқа одан әрі министрлікке есеп беру, ұсыныс жасау, одан қалды күнделік жасау дегендері толып жатыр. Ең жек көретіндері де сол бітпейтін қағаз жұмысы. Өзінің мектебінде осы Мәрзия сияқты ұқыпты, көп сөзі жоқ бір қызды тек қағаз толтыруға отырғызып қойды. Жоғарыға есепті сол береді. Ертесіне өзі айтпақша ауылы жақын Мәрзия Нұрғалиды ұшаққа шығарып салып тұрды. Хат жазып, хабарымды білдірем, сен де хабарлас, мектептегі телефонға қоңырау шалып тұр деп нөмерін берді. Мәрзия да өзінің маржандай жазу мен мектептегі және үйдегі телефон нөмерлерін мекен жайын анықтап жазып жатты. Нұрғали тіркеліп жүгін өткізіп жанына келді де, соңғы рет бетінен сүйіп, хабар үспе деді. Мәрзия осы жолы батылданып еркекті құшақтай алып, мойнына асылып жылап жібергені. Қанша дегенмен бір айдай құшағында жатып, өзінің адалдығын көрсеткен жан дүниесі тап-таза қызды аяп, жүрегі елжіріп кеткен жігіт, жыламашы, жаным. Бәрін реттестірген соң жібекті іздеген төлегендей ақжайықтан сені іздеп келемін деп әзілдеп қайтадан қыздың бетінен сүйіп құшағына қысты. Мәрзияның алғашқы және соңғы ыстық сезімі ұшақпен бірге аспанға көтеріліп бара жатты, қол жетпестей болып. Сол кеткеннен Нұрғали мол кетті. Мектепте жаңа оқу жылы басталды. Мәрзия жаздай оқып, тоқып, жинап келген тәжірибесін әріптестерімен бөлісу үшін қызметіне белсене кірісті. Көңілі алаңдап Нұрғалидан да бір хабар күтулі. Сағынышымен араласып жүрек түпкіріндегі үміті бір жанып бір өшеді. Үйден таңертемен шыққаннан қас қарая ғана оралады. Түскі тамағын да оқушылармен бірге асханадан ішеді. Алдынан ақсаңдай басып анасы шығады. Құлыным ау, биыл тегі жұмысын көбейіп кетті ғой. Қойсайшы осы зауыш дегеніңді. Бұрынғы тыныш қана сабақ беріп жүргенің жақсы емес па еді деп күн сайын есік алдынан қақсап қарсы алатын әдет жамады. Тұрар жеңешесінің әзірлеген кешкі асын кейде жейді, кейде ауыз тиюге мұршасы келмей төсекке мұрттай ұшады. Соңғы кездері тамаққа тәбеті де жоқ. Асханаға кірсе болды, иісінен жүрегі көтеріледі. Кейде басы айналатын болып жүр. Бойындағы бұл өзгерісті ол жұмысының көптігінен шаршағаннан организмі әлсіреген деп түсінетін. Есі шығып жүріп етеккірінің кезегін де ұмытып кетті. Уақытынан жаңылып соңғы келген күнін еске түсіре алмады. Уақытылы тамақтанбай асқазаныңды бүлдірдің. Енді мынау жөндеп ас қорыта алмай жүргенің деп анасы әуеніне қайта басады.
Күнімжан екеуі ауданға жиналысқа кетіп бара жатқанда, көлік ішінде жүрегі көтеріліп мазасы қашты. Екі рет жол жөнекей тоқтатып сыртқа шықты. Не болды, кеше жақпас ас іштің бе, деп сұрады әріптесі. Білмеймін ғой, күндегі жеп жүрген тамағым. Бұрын көлікте жүрегің айнымайтын ба еді? Ондайым жоқ еді, деп күмілжіді. Екі мұғалім түсте жиылыс өткен ғимараттың маңайындағы асханаға тамақтануға барды. Кіреберістен қолдарын шайып, залдың ортасына қарай жайғасты. Ас мәзірін қарап, тапсырыстарын берді. Жиылыста талқыланған мәселе жайында пікір алмасып отырғанда даяшы пәтносын толтырып тапсырыстарын алып келді. Әр қайсысының алдына қойып, астарыңыз дәмді болсын деді де бұрылып кетті. Сол аралықта тағамның буы мен иісі мұрнына барғаннан Мәрсенің жүрегі көтерілсін. Күнімжанға айтып үлгермей атып тұрып манағы қол шайған жаққа қарай жүгірді. Қайта келіп отырғанымен асқа тәбеті болмады. Түрі бозарып тек кеседегі шайды ұрттап қана отыра берді. Саған не болды, бір жерің ауыра ма, өзің жүдеп кетіпсің ғой деді бұрыннан сыралғы келіншек. Екеуі институтты қатар бітіріп келіп қызметке кіріскен болатын. Сол алғашқы күннен сыйласып достасып кеткен. Қайдан есіне сап еткенін Мәрзенің басына осымен екі қабат емеспін бе? Деген ой келді. Қанша дегенмен Нұрғали мен ала жаздай ән салып, бір ай бойы төсектес болды емес пе? Күнім сенен бір нәрсе сұрасам ешкімге айтпайсың ба деді қыз кезіндегідей қысылып. Сұра, сеніп айтсаң неге айтам біреуге деді құрбысы. Мәрзия енді сөзді неден бастарын білмеді. Бірден қалай мен екі қабат сияқтымын дейсін, еш жоқ, түс жоқ байқұстың еркекпен жұмысы жоқ. Осы қалғаны қалған ғой деп аяп жүрген әріптесіне. Күнімжан бүгінде үш баланың анасы, бес биенің сабасындай дейтін келіншек болған. Тамақты қарбыта жеп, шаймен итеріп қойып соғып отыр. Мәрзия біраз қипақтады да, не болса да шынымды бір адамға айтайын деген шешімге бел байлады. Биыл жазда мені Алматыға оқуға жіберіп едіңдер ғой деп басталған әңгімесі өзінің мінезіндей тұп-тұйық, қысқа да нұсқа болып шықты. Аяғы жаңа ғана ойына келгенмен екі қабат емес па екем дегенге келіп тірелді. Астың рахатымен отырғандай болған Күнімжанның көңілін құрбысының мына сыра астан кестен етті. Сонда да үндемей соңына дейін тыңдады. Мәрзия ішіндегісін ақтарып болып, үнсіз қалғанда, еркекпен бір ай жатпақ түгілі бір рет бірге болғаннан да бала бітіп қалады. Тіпті зорлап кеткендерден де бала көтеріп қояды деді. Сондай болып қалсам елге не бетімді айтам, не істеймін деді сорлаған қыз. Қайтесің, туасың да. Сен жас емессің, адасып қалды, алданып қалды, зорланып қалды дейтіндей. Жеңіл жүрісті емес екенің белгілі. Жасың да келіп қырықтың төбесі көрініп тұр. Сүнгендер өзің үшін туды дер. Табалағандардың қайсы бірінің аузын жабасың. Мәрзи айтарын айтып салып, бірдеңе бүлдірген баладай тым-тырыс отыр. Апам мен ағаларыма не деймін? Апам сорлы өлетін шығар елдің сөзінен деді көзі боталап. Қой енді көп сөзді қоялықта келіп қалған екенбіз аудандық емханаға баралық. Әйелдер дәрігерін тауып алып қарал. Алдымен жағдайды нақтылап алалық, жүр деп дастархан батасын жасағандай бетін сипап орнынан көтерілді. Мәрзия үнсіз ілесті. Күнімжанның емханада таныс жеңгесі бар екен, құлағына тиісімен ештеңе сұрамайық дедектетіп гинеколог деген жазуы бар есікке алып келді. Мәрзия жылына бір рет тексеруден өткенде осы есікке келетін. Оның әлі еркек көрмедім дегенін түсініп, креслоға шығармай қарап жібере салатын, қағазына қол қойып беріп. Бұл жолы темір креслоға аяғын асып қойып ұзақ қарады. Әлде бір анализ алып құрсағын ары бері басып мұжып көрді. Соңғы етек кіріңіз қашан болды деп сұрады. Шілденің соңында. Аны қай күндері? Есімнен шығып қалыпты. Өзіңіз сауатты адамсыз, әрі жас қызда емессіз, белгілеп жүрмейсіз бе деп дәрігер сөгіп те алды. Мәрзия қып-қызыл болып ұялып іш киімін киіп жатты. Қағазға әлденелерді түсірген әйелдер дәрігері 8-9 аптадай енді өзіге барыңыз деп қолына бақтама жазып берді. Көңілі күдікке болып, өзі жолдан шаршаған Мәрзия үйіне түн қараңғысында оралды. Әдеттегідей анасы алдынан сөйле шықты. Ойпырмай, амансыңдар ма? Тіпті кешіктіңдер ғой деп ішке қарай еріп келеді. Өңі сынық, қабағы түсіңкі қызының сыры өзіне белгілі, үндемейді. Тағы бірдеңелер сұрауға батпады. Сол күннен бастап Мәрзияға уайым түсті. Ойына осылды деген осы. Енді қайттым, апама не деп айтам тағы басқа.
Көп замай сол үндемеген күйі Алматыға тартып кетті. Шындегі дерттің бәрін-бәрін жұбаныш жеңешесіне ақтармақ. Мұны жер бетінде бір жан түсінсе, сол түсінер, бір жан табаламай шешімін айтса, сол айтады. Анасына да, аға жеңгілеріне де сол жеткізер жұқалап. Өзі қарабет боп қалғанын қай бетімен айтар. Жазда келіп кетіп жүргенімде көңілімнің бұзылып жүргенін сезгем. Бірақ 20-дағы жас қыз емес, жанына жалау болар бірдеңе туса туып алар деп едім. Енді ана перзентсіз жүрген пақырға хабар бер, мүмкін саған қосылар деді, ақылшысы қайынсыңысының сырын тыңдап болды. Мәрзия Нұрғалидің тастап кеткен телефон номеріне хабарласып еді, арғы жағындағы әйел адам. Нұрғали Әзірбайұлы біздің мектептен ауысып кеткен деп жауап берді. Өзі есеңгіреп жүрген қыз, қайда ауысты? Сол жақтағы телефонын бере аласыз ба? Деп сұрапты алмады. Әне, еркектер сөйтеді, қоштасқалы екі айдан бері бір хабарласпады дегеніңнен шошып едім. Өтірік мен білсем, баласы жоғы да, ажырасатыны да, деп жұбаныш біраз бұрқырап алды. Сабасына түскенде барып, жарайды, қайтеміз енді, жылай берме. Апама, ағаларына мен түсіндірермін. Ауылға қайта жұмысыңды жалғастыра бер, декретке шыққанша деп кеңес айтып шығарып салды жолға. Мәрзия үйді білген соң анасымен аға жеңгесіне, әріптестеріне сыр бермеуге тырысты. Бала күннен етжеңді, өзімен өзі тұйық жүретін қызға ешкім күдіктеніп қарамады. Күнімжанда күнде кездесіп жүрсе де ештеңе сұрап мазасын алмады. Тек өзі күнде киіп жүрген көйлектерінің тарыла бастағанын, жүрісінің ауырлап, жатқысы келе беретінін байқады. Тәбеті қайтадан ашылып, енді ананы мынаны жегісі келетінді шығарды. Жұбаныш жеңгесімен қанат ағасы келгенде Мәрзия ұяттан кіріп кетер тесік таппады. Үйге бір кіріп, бір шығып әсіресе ағасына қарауға жүзі шыдамады. Қанша қашса да Жұбаныш апасы мен Тұрар жеңгесін өзіне қосып оңаша бөлмеге апарып мәселені жайып салды. Апасы келіні қинала отырып кішкентайдың аяғы ауыр болып қалыпты дегенді айтқаннан ойбайға басты. Ойбай, қарабет болдығау. Ойбай, жетесіз қарай. Жүріп-жүріп сені албасты басты ма? Осының оң жақта отырып қалғаннан шошып едім ғой. Сонда да ең болмаса қатыны өлген шалға шықса да жөнін табар деп ойлаушы едім ғой. Мұндай күллі жұртқа абыройын шашып, ағаларын жерге қаратар демеп едім деп күйіп пісіп, қан қысымы көтеріліп кетті. Бесеуің жүріп арттарыңнан ерген бір түйір қызға бай тауып бере алмадыңдар ау. Өздерің менің бір-бір ұлымды құшақтап жатып. Басып берсеңдер де біреуге беріп жібермедіңдер ме, ойбай. Ағаларына не бетімізді айтамыз, ойбай деп үйді күңірентіп барып бір тоқтады кейуана. Келіндерде үн жоқ. Мәрзия тірі өліп болып отыр, өңнен өң жоқ. Әй, қар, әкесі кім ол көк түйнектің? Жұбаныш, сен бар пәлені білесің, екеуіңнің ымыжымың бір. Тап әлгі еркекті ағаларының қолынан өлмесін десең. Апа, ол жігіт өте алыста екен. Сонау ақжайықтың бойынан. Оның үстіне отбасы бар көрінеді. Тоқалы етсе де алсын. Кіммен қарайса, сонымен ағарсын, ал басты. Онымен хабарлас алмай жатырмыз. Ендіше тұқымын құрт, қашып жүрген пәленің. Алдыртып тастасын. Елдің бетіне қалай қараймыз. Ана бес арыстанымның жүзіне салық болатын болдың ау, бетпақ деп дауысы барылдаған кемпір тағы қан қысыма көтеріліп барып тынды. Тұрар енесінің сырын біледі, дереу қан қысымын өлшеп дәрісін ішкізіп жүгіріп жүр. Мәрзияда әдеттегіден ары, тіл жоқ, манағы отырған жерінде ашытқан қамырдай болып отырды да, мына масқараға шыдай алмай, жылап өз бөлмесіне тартты. Адуынды айтпала кемпір сонда да, көзің ақсын, көзің аққыр деп қояр емес. Жұбаныш осының бәріне өзі кінәлі сияқты иіні түсіп басы салбырап енесінің алдында әлі отыр. Баланы алдыр. Дегеннен есі шығып, енді енесінің үкіміне қалай қарсы келудің жолын таппай басы ауырып кетті. Жанына жылы болар бала тауып ал, ең болмаса деп өзімен өзі жүрген, момын жанның құлағын көтерген өзі екенін біледі. Енді ашумен намысқа шыдамай бейкүнә баланы алдырып тастаса, о бала алдымен өзіне келмей ме? Қайынсың ісінің арғы тағдыры не болмақ? Айтбала бәйбішінің дәрісін ішіп аптығы басылған сәтін пайдаланып, апатай, қызымыздың жасы 20-да емес қой, алданып қалды, өмірі әлі алда дейтіндей. Енді 2 жылда 40-қа келеді. Оның құдастары келін түсіре бастады. Бүгін ашу үсті баланы алдыртып тастаса, келешегі жолы бір жолада кесіліп қалса қайтеміз деп сипақтада әңгімені қайта жалғады, шешуін білу үшін. Айтқаныңның бәрі дұрыс қой. Бірақ қай жаста тапса да оң жақта отырып тапқан бала сүйекке таңба.
ona kazak ördemşi deydi. Ар сотнын алдына соған қатысы барлар елден шеттетілген баяғыда. Ондай балаларда ойнастан туған деген. Ертең өсе келе баланың өзіне де ауыр. Осындай күнәлі іске басқа-басқа мектепте үлгілі мұғалім болып жүрген. Ес ағасы елге тұтқа болған, қасиетті қара шаңырақта өскен марғана, дұрыс. Күйдіріп отыр ғой, бұл қар деп өзегі өртене ақ орды кейуана. Шындығына келгенде үлкен ананың айтып отырғанының бәрі орында. Қазіргі кезде кейбір қыздар білім алуды, біреуге күні түспеу үшін өзі табыс табуды, қызметте дәрежесін өсіруді, аш көздене дүние жинауды мақсат етіп жүргенде жастық шақ зу етіп өте шығады. Жасы орталанып қалғанда өзінің мендігін қанағаттандыру үшін серікке бала тауып алуы арғасын, тұқымға таңба дегенді ойлай бермейтіндер көбейді. Мәрзияның да сол топқа қосылып отырғаны енді әулетке таңба, ертең ол бала өскенде оның да бетіне шіркеу екенін айтпала апа түйсінген сайын іші өртеніп, артына шегінер жер қалмағандай, ал енді ағаларына не бетімізді айтамыз. Сен бесеуің жердің жыртығын жамайтындай, мен білмейтін бәлесі, көрмейтін кереметі жоқ, жалмауыз кемпірдей болып жүріп, бір қызға ие бола алмадық. Мына қарабет қалай мектепте шәкірттерінің алдында шермеп жүреді деді. Даусы келіндерінің бейін тесіп өтердей. Апа, менің төркіндерім арғы бетте ғой, ешкім танымайды, сонда жіберіп босандырып алайық деді тұрартың әдіс тапқандай. Жетісіпсің. Бұл 18-дегі қыз ба еді, туғызып алып, өзін жіберіп баласын бауырға салып алатын. Бұл сорлы жалғыз қалмайын деп осы баланы тауып алмақшы болып отырған жоқ па? Қайтып бөлеміз екеуін. Өлмей ажырамас баласынан деді жағдайды енді ғана түсінгендей. Бағанадан осы жайға өзі кінәлі дей, жанын қоярға жер таппай отырған жұбаныш, жеңеше, апам дұрыс айтады, біз оны баладан ажырата алмаймыз. Енді сол мектепте қалай жүретіні қиын болып тұр ғой деп әдетінше бас бармағын тістеледі. Бірістің шешімін іздегенде сөйтетіні болатын. Қойшы, ішке түскен көк түйіне піспей қояр деймісің. Ұлдарыма қалай айтармын деп келінін тыйып тастады енесі. Заманында 5 ұл тапқан бәйбіше болып, шалының қара орманында шалқып отыр емес пе? Ағайынның қандай мәселесі болса да, осы шаңыраққа келіп ақылдаспай біткен емес. Сол 5 ұлдың арқасында ақ дегені алғыс, қара дегені қарғыс. Қайда барса, төр айтпаланыкі. Қайда барса, құрмет қара кемпірге. Абыройының айрандай төгілгені осы жолы шығар. Енді елдің бетіне қай бетімен қарайды, ағайынның алдына қалай шығады? Осыны ойлағанда жаны шықынып кетеді. Бабаларымыз жаным, арымның садағасы деп осындай қиналғанда айтқан шығар. Мына масқараға ел құлақтанғанша мен өле қалсам ғой деп жастыққа құлай кетті отырған жерінде. Екі келіннің бірі суға, екіншісі танометрге жүгірді. Ойбай, салдақай! Деп кемпір әлі де қояр емес. Не болып жатқанын көзімен көрмесе де Мәрзия көңілімен сезіп іші алай түлей. Үлкен бөлмеге келіп апасынан кешірім сұрайын десе, ары жібермейді. Әрі-сәрі болып отырғанда жұбаныш кірді бөлмесіне. Қызау, апам сұмдық ауырып, қан қысымы көтеріліп жатыр деп. Не істейін, жанына барайын ба деді, есі шыққан қыз. Ойбай көзіне көрінбе. Сені көрсе, жағдай ушығып кетер. Одан да енді не істейтінімізді екеулеп ақылдасайық деп маңдай терін сылып тастап, жанына жайғасты. Еркетай жеңгесінің де есі кеткені көрініп тұр. Сені ертең ала кетейін, босанғанша бізде бол деді. Мәрзия, жоқ, бізде 90 аяқталып келе жатыр. Бәрін тастап қашпаймын ғой деп міңгірледі. Енді не істейсің, осында жүре бермекшімісің деген жеңгесінің үнінде таңданыс бар. Көмейінде ішің шермейді деген сөз қалды. Көз қиығын қайынсыңысының қарадақтана бастаған жүзіне салды. Бүгін кетіп қалсам, ертең жұмыссыз қалам ғой, содан соң бізді кім асырайды деді Мәрзия көпше түрде сөйлеп. Оның да дұрыс. Өзіңе ыңғайсыз болмаса, осынан декретке шық. Бірақ апамның көңілі қалай болар екен деп күмілжіді жеңгесі, ағайын арасында генерал атанған есінесін есіне алып. Қайтем енді? Басқа түскенін көрермін. Осында болам ғой деп дауысы дірілдеп жылап қалды. Жеңгесі де аяныштан жанына келіп құшақтап бетінен сүйді, жасын сүртіп. Қайран ғана орталарында еркелеп жүрген кішкентайы ендігі мүсәпір болып отырғанына іші ашыды. Мықты бол. Мектепте әртестерің де сөз ілестіреді, намысыңа тиеді. Шыда. Үйде апам да сөйлей беруі мүмкін.
Ағаларың да қырын қарауы мүмкін. Төзімді бол. Қиындықсыз ештеңе жоқ. Сенің ендігі өмірің осы балаға байланысты деп біраз сабырға шақырды. Ордан шағасы ләм-мим демей, қалай келсе солай таңертең әйелін ертіп жолға шықты. Қанат көкесі сол күннен бастап үй ішінде кездеспеуге, қарындасының көзіне қарамауға тырысып жүрді. Қай кезде жұмысқа кетіп, қай кезде келіп тамақтанатыны белгісіз. Сапарға кеткен адам сияқты. Мәрзияда үйдегілерге көрінбеуге тырысады, ерте кетіп кеш келеді. Есіктен ене, бөлмесіне тығылады. Анасы өзінің қарсылығын үндемей, көрсе де көрмегенсіп білдіруде. Тұрар жеңешесі ғана кішкентай, ананы жейсің бе, мынаны жейсің бе? Ұйықтап алсаңшы деп қамқор болып жүргені. Бір күні апасы шыдамаса керек, әй, Мәрзия 9 ай, 9 күн көтеріп, түнгі ұйқымды 4 бөліп өсірген анаң едім ғой, ең болмаса, маған шыныңды ақташы, шырағым деді, оңашада. Қандай шындықты айтам деді қызы. Ана ішіндегі түйнектің әкесі кім? Осы ауылда болсайтшы, байлатсам да саған қостырам. Әлде балалы шағалы ма? Апа, мені кешіріңіздерші деп жылап жіберді бейбақ қыз. Жалғыз қызының мынандай мүшкіл халге түсіп қалғаны анасының жүрегін езіп жіберді. Шыдай алмай қызын бас салып, жас жуған жүзінен сүйе бастады. Тек айт деп қоймайды сонда да. Апа, ол кісі бұл жақтың адамы емес, өте алыстан. Әйелі бар, баласы жоқ екен 20 жылдан бері. Хабарласайық та ол сормаңдайға. Қуансын қайда болса да бар, соңынан мынандай қарабет болғанша. Тура той жасап ұзатам дейді, шеше байқұс, мына масқарадан құтыла қалатындай. Хабарласқанмын жұмыс орнына. Басқа жаққа көшіп кетіпті. Өзі бізді іздеметті, деді, ішкі өкпесін ақтарып. Дәу көкең айтамын, осы елде болса тауып алады дейді, шарасыз ана ұлын пана тұтып. Апа, керегі жоқ. Мен оны зорлап балама әке ете алмаймын. Бұл бала өзімдікі болады. Егер сіздерге ыңғайсыздық туылсам, елдің кетейін деді өмірінде бірінші рет өз тағдырына шешім айтып. Перзентінің елдің кетейін дегеннен есін жиғандай болған ана, қой, елдің кеткені несі деді шошып. Ешкім танымайтын бір жерге барып босанып баламды өсірейін. Әкесін сұрағандарға ажырасып кеткендермін. Қой енді. Басқа түссе баспақшыл деген. Жасым ұлғайып қалды. Жанына сергет. Бәрібір енді байға тегін келмейді екен. Осы баланы өсір, қайтеміз енді деді тағдырға мойынсынғандай халде. Өзі қыз болса болар еді. Еркек баланың өсе келе тегін, руын сұрайды қазақ. Әр қыз деген жанашыр ғой, ал еркектің қатыны қандай болады соған байланысты. Сені шешең жолдан тауыпты деп, бақпаймын деп жүреме деп баланың болашағына сапа шегіп кетті. Мәрзия үндемей, құдды тілін жұтып қойғандай отыр. Айтарын айтып болған шешесі шығып кетті. Мәрзия кабинетінде күнделік толтырып отыр еді, күнім жаңғырды. Мәкөш, бір сөз бар еді, деді еркелетіп. Кел, кел деп басын қағаздан көтеріп, назарын аударды тыңдап отырмын дегендей. Күнім жан дәл жандағы орындыққа келіп жайғасып, қол сөмкесін алдындағы үстелге қойды. Алдымен басынан тастамайтын көк орамалын түзетіп алды. Бір қызығы сол орамалы басына тоқтамайды, қашан көрсең түзетіп жүрген. Жағдайыңды бастық айттың ба? Деді сыбырлағандай болып. Жоға деп Мәрзия бірден кесіп тастады. Тіпті соны бастық айту керек ендігі ойына да келмеген. Тек ішінен тынып, өзімен өзі тұйықталып, тапсырмаларын ыждахатпен орындап жүре беретін. Соны құрбысы байқаған ғой. Бірдеңе етіп бастық айт. Ол хабардар болғаны дұрыс. Ертең орнына аяқ астынан кімді қояды? Мәрзия енді тығырыққа тірелгендей болды. Шегінерге жол жоқ болғандықтан жарайды деді. Оның сол кездегі түрмен іріп шыққан үнінен адам аяйтындай. Ертеңіне Ханбибі Шонаевнаның алдында отырды бетімен жер басып. Жағдайды естіген директордың алғашында үні шықпай қалды. Мәрзия көзімен жер шұқыды. Біраз үнсіздіктен соң директор, иә, Мәрзия сейтен қызы бұл қиын болды. Енді сен арқылы мектеп ауылдағы тілді әйелдердің ермегіне айналатын болды. Сен қатардағы мұғалім емес, директордың тәрбие ісі бойынша орынбасарсың. Ана жоғарғы сыныптағы бой жетіп келе жатқандарға не үйретіп жатырсыңдар, десе не айтамыз, балық басынан шіріп жатып деп бір тоқталды. Оның әрбір сөзі Мәрзияның жүрегіне инедей қадалуда. Басын төмен салбыратып отырғаннан көз жасы жерге тамды. Соны байқаған бастығы, жылаған мен абырой жабылмайды. Ертерек ойлану керек еді. Жас емессің.
Tım bolmaganda baska jakka osup ketu kerek et dep öz atına keletin sözdü de eske alıp otur. Endi amal jok, seni mektepten kuup jibere almaymın. Erten petsovet çakırıp orınbasarlıkka baska bireuді saylaymız. Sen demalısına şıkkanşa sağat alarsın dep şeşimin aittı. Ханбибі Шонаевнаның айтқаны айдай келді. Петсовет өтісімен ақ тәрбие зауыш неге орнын босатты. Деген жұмбақтың шешуін іздей бастады тілі ұзына елдер. Кім өз еркімен кетеді, жазда ғана оқып келді деп қазбалай жөнелді. Мұнда бір гәп бар. Деп себебіне іздеу салды. Өзі бала күннен доп-домалақ, мінезі салмақты мәрзияны басында ешкім жолдан бала табады деп ойламаса керек. Күндердің күнде өзінен тілі жүйрік, әр нәрсені білуге әсіре әуес қой жанғаным жұмбақты шешті ау. Жай шешпеді, жұрттың көзінше мәрзені түйрей шешті. Бәсе, тәрбие ісін жүргізуге тәртібі, дұрыс адам ие болуы керек қой. Әйтпесе балаларға өзіміз жолымыздан адасып жүрсек не үйретеміз деп едім ау деп қолындағы сынып журналын тарс еткізіп столға тастады. Мұғалімдер бөлмесінде отырғандар түгел елең етісті. Қағаздарын қоя салып, құлақтарын жанғанымға тікті. Оның нені бұқсытып келе жатқанын мәрзия сезді де, не отыра берерін, не шығып кетерін білмей қиналды. Жанғаным өсегінің басты кейіпкері отырау, әртесім ғой деп аяқ тартпады да, бүгін біз естідік. Ертең ата-аналар естиді. Мектепте тәртіп басшыларынан бастап бұзылған дегенді естіп, ауданнан комиссия шығады деп желдіртіп барады. Біреу сөзіме қосыла ма дегенде еліріп жан-жағына қарап қояды сіріңке қара келіншек. Мәрзия тағы біреу бірдеңе дей ма деп қорқып отыр. Үстел астынан тізесі дірілдеп бір кезде терезе алдындағы үстелде отырған Мақсудаға. Әй, жанғаным, не айтып отырғаныңды ұқпадым. Біздің мектепке комиссия шығаратындай не болып қалды деді таңырқап. Қойыңдар енді. Үндемегенге үдетіп барасыңдар ғой. Кімді өсіреді, кімді өшіреді басшылар өздері біледі. Одан да қайталық сағат 7-ге аяқ басты деп қол сөмкесін алып есікке беттеді. Бөлмедегілердің бәрі бір-бірден шыға бастады. Олар түгел кеткенше мәрзия қағаздан басын көтермеген күйі отыра берді. Ауылдың аузы жеңіл-жеңгейлер мен тілі өткір замандастарының басы қосыла қалса әңгіме тақырыбы мектептегі тәрбие ісі бойынша орынбасардың жеңіл жүрісі болды. Мәрзияның анасы қысты қалада өткізіп келем. Ыстық суық су ішінде жаныма жайлы деп қатындардың қырқылжың сөзінен қашып кетті. Мәрзия не көрсе де, не естісе де баласы үшін шыдап ішінен тынып қысты өткізді. Бұл перзент үшін ананың бәріне төзудің басы болатын. Декреттік демалысын алысымен қалаған жұбаныш еңешесіне тартты. Кел осында босанасың. Бәрін даярлап қойдым деп шақырды. Елдің ішінде отырып, жалғыздық сезініп, анасы мен бауырлары тұрып, жетімді көріп, өзін жер әлемдегі ең бақытсыз деп жүргенде, жеңешесінің қамқорлығы қам көңілін жібітті. Наурыздың аяғында тұла бойы тұңғышы аман есен дүниеге келді. Жасының ұлғайып қалғанда алғаш рет босанатын болғандықтан сақтанып құрсаған жарып алды. Ұл болды. Туытханада жанында жатқан жас аналарға күйеулері келіп, терезе тұсынан неше түрлі тосын сый жасап, құттықтау сөздер жазған қағаздарын көтеріп, махаббаттарын жеткізіп жататын. Сонда Нұрғалиді күнде ойлап сағынып жүрді. Кім не десе де, өзін ана атандырған азаматқа деген көңіл түпкірінде ризашылық бар. Перзентсізбін деген рас болса, жалғызын келіп көрсе ғой, иіскесе ғой. Деп армандады. Бөбегін емізуге алып келгенде қызылшақа жүзіне қарап әкесін көргендей болады. Қоңқиған мұрыны, қалың қабағы сонығы. Атын кім деп қойсам екен? Деп толғанатын іштей. Күтпеген баланың атын құрметтеп қоюға кім құлшыныс білдірсін? Атын өзі таңдап құжатында өз алатын болды. Баланың туу туралы куәлігін перзентханада әзірлеп шығарады екен. Құжат демекші оған әкесі кім деп жазады. Соны ойлап түнімен ұйқысы қашты. Әркімнен қысылып жүріп, тегін қалай жазамын деп ойламапты. Нұрғали деп жаздырсам ба екен? Оның өзі келісім бермесе, аты жазылған бір құжаты болмаса, жазбайтын шығар. Есімін әкесіне ұқсатып Нұржан қоямын деп бір ойлады. Жұбанышқа ойларын айтып еді біз әкесінің келісімінсіз, әрі бір құжатсыз басқа біреудің атын өзі менің балам деп танығанша жаздыра алмаймыз, жалғыз басты аналардың баласына заң бойынша өз тегі жазылады. Әкесі деген жерге сызықша қойылады деп түсіндірді. Сонда ұлым өскенде әкең кім? Десе дейді.
Nurjan kim ulu bolat? Dep jatıp közü ilinip ketipti. Terezeden Nurgali qarap tur. Sol jazda kiyip jüretin kökşül kevdeşesi men eken. Tulğasın körgenine quanıp terese aldına jügürip keldi. Ol arğı jaqta. Ünsiz bul terezenin ber jağınan, senin ulun bar, ulun bar dey beredi kömülü alıp şu. Ol ündemeydi. Bul terezeni aşıp aydayın estisin dep tutkaların kanşa jılqılasa da terezenin korabı bılq etpeydi. Endişe balasın körsetin dep tösegünde jatkan bübesin kundaqtap alıp terese aldına qayta gelip edi. Ol jo. Balasın tösegine qayta jatkıza salıp terezege jügürdi. Nurgali bası salbırap arı-ara ketip bara jatır. Bul aynekti sındırıp jibererdey urup Nurgali. Nurgali. Dep jatıp janışıra ayqaylap şaqırıp jatıp oyanıp ketti. Merziyanın aşı ayqayınan janında jatkan jas kenşekte basın köterdi. Jayma, tate dedi. Jas ayel özün tateleydi. Sol kızınday janmen qatar birinci perzentin bosanıp otur. Merzi tösegnen ayağın salbıratıp koyup ağıl tegil jılat. Jubanıştın aytkanı keldi. Perzent kanadan öz tegine jazılgan Nurjan Kalqabayev degen kazakta alıp şıktı. Sırtkı esik aldınan Kanada ağası men Jubanış jengesi kars aldı. Ağası kutuqtap betinen süyip kolundağı balanı alıp öz ayeline berdi. Merzi ağasından uyalıp ayağı şalınsıp etti. Üyde apası kütüp otırıptı. Kaharınan han korkatın aytbala kempirdin ağ oramalı törgü bölmeden közüne şalınganan Merziyanın jüregü dirildep, sırt kiyimin şeşe almay kireberistegi tabaldırıqta kıdırıp kaldı. Kayınsın sine jol boyu üyde enesi barın aytpağan Jubanış onun mına halin seze kalıp, kenjetay, korkpa, apama tüsündürüp koyğamın. Qaytemiz endi, mınanday altında dalağa tastaymız ba dep kök körpege oraulı näresteni bawırına kısıp-kısıp koydu. Keşkisin böpesin suğa tüsüretin boldı. Suun jılıtıp alğaşkı kiyimderin äzirlep koyup Jubanış enesine kelip, apa, jiyeniñizdi alğaşkı suğa özüñiz şomıldırıp berseñizşi dedi jalınğanday bol. Kök sandıkka kadalıp şalqayıp otırgan şataq kempir ündey koymağan son kelini janına tayap, jañağı ötinişin tağı qaytalat. Estidim koy dedi ol jaqtırmağan dauspen. Jaraydı, kazır baram dep belin basıp köterildi. Balanın ağaşı ajesi Bissimilah, menin kolum emes Bibi Batma pirimnin kolu dep sıyınıp alıp şomıldıra bastağandan Jubanış Merziya, näresti enesi şeuinin ortasında sürüp olup jügürüp jürdi. Qayınsın ısının köngülüne keletin söz aytılıp kalama dep alandaulı. E, şırağım ay dedi, bäybişe balanı şomıldırıp bol keline berip jatıp, kız bolğanda jaqsı bolar edin al. Erkek bop kay tuğumdı jalğamaqsın. Tilin şıkkandan jeti atandı sırayt, sonda ne deysin? Kız aytırganda ruğundı sırayt, sonda ne deysin dedi, özümen özü sülüskendey. Kelin men kızda tül jo. Ertesine Kanat ağası jumıstan gelgende esikten atır kalay dep kirdi kiyimin alıp jatkan kelin şegine. Kayınsın ısmen birge özü de kınalı siyahtı jürgen Jubanış kiyuinin mına sırağına riza bolıp jatırap koya verdi. Batır özüp jatır kökesi dedi. Merziyanın da ağasının sözünen işi jılıp, jaqsı dep ünü şıqtı. Bul üydin balalar da sabahtarından oralğanda jügürüp kelip tösegine ümülüp jiyenderine qarastı. Atı kim boldı alğaşkı sıraqtarı? Nurjan dedi Merziya, ol menin inim dedi ülkeni. Ol menin bübem dedi kenjesi. Balalı Übazar degen sol eken, olarga Nurjan'ın akesi bar ma, jok pa, bärbir. Kişkenday gana tirşilikke kızıga, süysine qaray. Kırkka gelgende kanasın jarıp şıkkan jalğızı özünen basqağa kerek emestey körünüp jürgünde bala jürüptердin taza mahabatı Merziyaga kuanışa keldi. Ayaunap jıldar jılжыды. Aytbala bäybişenin betine jalğız kızının oğ jaqta otırıp jükti bolğanı şirkeu bolıp ağayın tuspen bayağıday erkin aralas almay armanda ötti. Ağaları da namıstan bolığıp elge at izin salmay koydı. Merziya balası bala bakşağa jarağanda jumısqa qayta şıkkısı keldi. Bırak öz mektebine baruğa beti şıdamay, Almatı'a jaqın bir aulğa qonıs audardı. Balası baratın bakşağa tärbiyeşi bolıp ornalastı. Ağalara alıp bergen üyde ulun ösürüp jatta. 5 jasında 2 keştin arasında Nurjan jet talqınıp, apa, erkinin atası, jet ata degende üretipti. Menin de jattap alğım kelip ed, ol erkimnin öz atalары bolat, sonu jattay. Menik sağan jaramay dedi. Ras pa dedi. Merziya selk ete tüsti. Döngülük stülde nan turap otır et, pışaq bas barmağın osıp tüsti.
Саусақ емес, жүрегін тіліп жібергендей болды. Қолдан қан, көзден жас ашыды. Анасының жылағаны мен қанының саулағанын көрген балдырған сұрағының жауабын алуды ұмытып кетті. Шырылдап шешесіне ұмтылды. Апа, апа. Не болды деп? Әшейінде көп сөйлемейтін әйел мұндайда не айтсын? Ештеңе емес, жаным. Байқамай қолымды кесіп алдым деп баласының назарын басқа жаққа аударып, аптечканы алып берші деп сөрені көрсетті. Ойын баласы ойындағы сұрағын ұмытып кеткенімен анасы ұлының сауалын ұмыта алмай төсегінде аунақшып жатты. Апамның айтқаны келе жатыр. Өскен сайын өз жұртын іздейтін болады. Сонда не деймін деп жүрегі қан жылады. Бүгін ғой алдандыра салдым, өскен сайын осындай сұрақтары көбейер. Көрерім әлі алда көрінеді деп жатып көз ілінді. Көрері шынымен алда болды. Нұржан бірінші сыныпта ұстазының ата тек бәйтерегін жасап келіңдер деген тапсырмасын анасымен бірге орындағысы келді. Апа, бізге бәйтерек жасаңдар, соған ата, әже, әке шешелеріңнің, бауырларыңның суреттерін жапсырып келіңдер деді апай. Екеуміз бірге жасайықшы. Суреттерді қайдан алам деп қағаздарын жая бастады. Қазір, балапаным. Альбомды тауып аламыз да екеуміз содан сурет таңдаймыз деп кітап сөресіндегі ескі альбомдарды үстел үстіне әкеліп қойды. Нұржан түрлі түсті қарындаштары желімді әзірледі. Мәрзия үлкен ақ қағазға алып бәйтерек сызды. Енді осыған сенің туыстарыңның суреттерін рет-ретімен жапсырамыз деп жұмысты қолға алды. Ұлы қуанып ана суретті ұстап, мына суретті ұстап ол кім екенін сұрап мәз-мәйрам болды. Мынау әжем ғой деп танып әжесінің суретін ұстап алыпты. Иә, балапаным, сенің әжең. Алдымен атаңды жапсырамыз, ол міне, аты Сейтенет. Сен оларды көрмедің деп әкесінің шағын суретінің шет-шетін әдемілеп қырқып бәйтеректің басына жапсырды. Енді әжемді деп балада ұмтылды. Келесі апаң, сенің анашың мен деп өз бейнесін жапсырды. Ішінен әкесін сұраса, не деймін деп қылпылдап отырды. Бала анасының уайымын сезгендей үндемеді. Ата әже ана болып ошақтың үш бұтындай үшеуі үш жерге жайғасты. Енді мен деді де Нұржан өз суретін төмен жағына жапсыртты. Міне, әдемі бәйтерек болды деп анасы мақтады. Ертең бес алам, менікі ең әдемі бәйтерек болды деп бала қуанды. Ертесіне олар күткендей керемет болмады. Бәленің бәрі бәйтеректен басталды. Апа деп Нұржан үйге айқайлап кірді. Не болды, ұлым? Тыныштық па деген анасы түпкі бөлмеден жүгіріп шықты, баласының жарықшақ үнінен шошып. Апа, менің бәйтерегім ең нашары болды деп жыламсырады. Неге, құлыным, жақсылап ақ жасап едік қой. Менен басқа балалардың бәйтеректерінде суреттері көп болды. Менде төртеу ақ. Сен де көп жапсырмадың ба, деді шаруасынан қолы босамай жатқан шешесі елеусіздеу. Қалай, кімді жапсырам? Олардың ата әжелері екеу-екеуден, әкелері де бар, ағалары, іні қарындастары көп. Менде сенен басқа ешкім жоқ деп жер тепсінгендей болды баласы. Неге, көкелерің бар, ағаларың бар деп келе жатыр еді, олар бірге тумаған. Мұғалім тек өз туғандарыңды жапсырыңдар деген деді. Күйтімдай болып соның бәрін дәлелді айтып тұр. Анасы не айтарын білмей, үндемей тірлігін жалғастырып жатты. Апа деді тағы бір кезде. Не, тағы? Неге Еркіннің екі атасы, екі әжесі бар? Бір ата әжесі әкесі жағынан, екіншісі шешесінің атанасы шығар. Мендегі ата әже сенікі. Ал әкемдікі қайда деп бала дендете сұрап келе жатыр еді. Мәрзия мына сұрақтардың түбі жақсылыққа апармасын сезіп ұлын сөзге айналдырып жіберді. Баланың аты бала. Ата әжесінен бұрын менің әкем кім? Ол қайда деген сұрақтан басталуға тиісті әңгімені сол сәтте ұмытып кетті. Бүгін ұмыттырдым, жыл өткен сайын өсіп есі кіреді. Сонда сұрағанда әкесін қайда деймін деген ой Мәрзияның ұйқысын қашырып, баласының болашағын ойласа, жанын шошытты. Ол да ұзаққа бармады. Бұл жолғы бәле ойын балаларынан шықты. Ауылдың сыртындағы футбол алаңында өзі қатарлы балалармен ойнап жүргендер бір-бірімен ата тегін сұраса бастады. Сен кімсің? Албамын. Дулаппын, найманбыз. Деп жатты жарыса. Нұржан оларға үн қоса алмай тұрған. Еркін досы, Нұржан сендер кімсіңдер деді. Біз келгеннен біз, осында көшіп келгенбіз деді бар білгенін айтып. Бәріміздің әке шешелеріміз бұл ауылға көшіп келген. Ал руың қалай?
деп сұрасып жатырмыз ғой деді жердің жыртығын жамайтын білгіш еркін өзіне атасының үйретпейтіні жоқ жеті атасын жілікше шаға. Мен ондайды білмеймін деп шынын айтты. Сен немене қызсың ба, еркектер білуі керек деді біреуі. Қыздар да қайдан шыққанын білет деді екінші білгіш. Нұржан бір түрлі жасып қалды аналардың алдында ата тегін дұрыстап айта алмай. Негізінен осындай сұрақты үлкен кісілер көп қоятын. Жазғы демалыстан ағашыларының ауылына барып өткізетін. Шөп шауып қой кезегіне барып сол жердің өзі құралпы балаларымен жақсы араласты. Сол жақта сөзді алдымен кімнің баласысыңнан бастайды, сақалдар. Анамның баласымын дегенде, алдымен әкемнің атын айт деп бір қария зіркілдегенде болатын. Әкем жоқ деген еді, әкең қайда? Өлі ме, тірі ме? Деді. Білмеймін, әйтеуір жоқ деген бұл. Қойсайшы көке, өлсе өлді дер еді деп бір шалара түскен. Қазақтың салты ғой жөн сұрау деп анаған қарады да, қайта балаға бұрылып, әлде ажырасқан ба деп сұрағын жалғастырды. Қойсаңызшы, не болды тақымдап баланы деді манағы арашашы қария. Содан кейін бұл ана сейтеннің қызының көргемшесі ғой деп сыбырлаған болды. Оны Нұржан естіп қалды. Жанындағылар да елең етісті. Көрдемше дегеннің әйтеуір жақсы ат емес екенін кішкентай жүрегі сонда сезген. Бұрын естімесе де бұл сөздің әкесінің жоқтығына байланысты айтылғанын біліп, ішкі түйсігінен намыс оянған. Бірнеше күн бойы ұмыта алмай жүрді. Сонда да шөп шабыстан оралғанда үйдегілерден оның мағынасын сұрамады, тіпті анасына да айтпады. Бірақ көрдемшесі ғой деген шалдың сыбырлаған үні құлағында қалып қойды. Содан бері қай атаның баласысың? Қай рудансың? Деп жөн сұрастыра бастаған жерден қашып жүретін. Еркін досы бірде екеуі оңаша отырғанда Нұржан сендерді әкең тастап кеткен бе деп сұрады. Мектептегі сыныптасы әрі осы ауылдағы апасы екеуі араласатын жалғыз отбасының баласы жан жолдасы болған соң амал жоқ сұрағына шындықты айтуға тура келді. Еркін менде әке болған емес деп жауап берді. Досы да ауыр сұрақ қойғанын түсіндіме ары қарай үндемей қалды. Тек Еркіннің атасының шанда бір аулаға жиналып қалған ұлдардан ата тегін, руын сұрап, жеті атасын жіктететіні бар. Ол кісі тіпті кішкентайларының әпшуін сұрап, қыз балалардан өз кешеліктерін еске салып қояды. Жаздың жайдары күндері бала біткеннің басы жинала қалса қазақтың тарихында өткен алпыс батырды түгендеп ертегі, аңыз әңгімелер айтып беретіні де бар. Еркіннің әжесі де керемет ана. Аталарының жыр қиссаларын тыңдап отырған ұлдарға құрт көже, сары май, уыздан ауыз тигізеді. Дастарханына ыстық бауырсақ шашып шай дей береді. Анасы дәрігер, әкесі мұғалім. Екі інісі, екі апасы бар бақытты Еркінге Нұржан қызығып та қызғанып та қарайды. Олардың шаңырағындағы қуаныш пен шаттықтың ортасына бара бергісі келеді. Ал өз үйіне сабақтан оралса көретіні құлаққа ұрған танадай тыныштық. Апасы бір бөлмеде, өзі бір бөлмеде теледидар көріп не кітап қарап отырғаны. Осы мүлбіген тыныштықты тек апасының Нұржантай тамақ ши деген даусы ғана бұзады. Әйтпесе, ұйықтап кетуге болатындай өмір. Кейін балаларым көп болады. Еркіннің әкесі сияқты біреуін балабақшаға, екіншісін мектепке, үшіншісін спортқа, төртіншісін үйірмеге тасып жүрем. Апам бізбен бірге тұрып, солардың ортасында бауырсағын пісіріп жүреді деп қиялдап та қоятыны бар. Күндер айға, айлар жылға жалғасып, уақыт деген зымырап өтіп жатты. Көзді ашып жұмғанша Нұржан да кәмелеттік жасқа толып қалды. Сол жылғы туған күніне Алматыдан ардақты қанат көкесі мен жұбан шапасы кегеннен нағашылар келді. Қане, кәмелет жасына толған жігітті көрейік деп маңдайынан сүйіп құттықтасты. Ұлының өсіп қалғанын, бойы өзінен асып кеткенін мәрзия бүгін байқағандай, аға, Нұржанның бойы сізге жетіп қалыпты ғой деп қуанып жүр. Залға дастархан жайылып, көршіден Еркіннің әке-шешесі мен сынып жетекшісі Бәтима апай жұбайымен келді. Енді Қазақстан Республикасының азаматы деп жеке куәлікпен төлқұжат аласың деп бастап бәрі құттықтауды жаудырды, сыйлықтар жасады. Барып ахажға құжаттарымды өткізейік деді апасы ертесіне, жүр бірге барайық. Нұржан өзінен бұрын 16-ға толғандардың өздері ақ барып өтініш беріп төлқұжатын алғанын естіген. Сон апасына, апа, басқа балалар өздері барып өткізіпті ғой, мен де сөйтейін. Оған тек туу туралы куәлік қана керек көрінеді. Содан соң өз атымнан өтініш жазады екем деп жеткізді. Солай ма деп шешесі үндемей қалды.
Баласының ер жетіп өз жөнін біле бастағанына қуанғаны мен әкесі деген жолды қалай толтырар екен деген уайым ойға түсті. Сол ой бекер болмапты. Нұржан ағаш қызметкері берген бланкіні толтырып жатты да әкесі деген жолға келгенде тіреліп қалды. Не деп жазады, немесе кім деп жазады? Әкесінің туғаннан жоқ екені белгілі. Неге менің әкем жоқ? Деп анасынан талай сұрауға оқталғанымен батылы жетпеді. Ұлы дегенде жанын шүберекке түйіп жүрген байқұс апасының жүрегін ауыртқысы келмеді. Дәл бүгінгі дейін бәрі Қалқабаев деп келді. Кімнің баласы? Кімнен туды? Деген жан болмады. Оның бәрін мына қағазға не деп түсіреді? Намысын қоздыратын мына жолға кімнің атын жазады? Қысылғаннан құлағына дейін қызарған бала толтырып отырған қағазын жинап алып, қызметкер қызға: "Кешіріңіз, мен үйден толтырып ертең келіп өткізсем бола ма?" деді де келісімін алысымен есіктен атып шықты. Үйде апасы жоқ екен. Келе төсегіне құлады. Әкесінің жоқтығына намыстанған боз баланың көкірегін өксік қысты. Әттең қыз болса өкіріп жылар еді. Еркек қой. Нағашылары еркек жыламайды, анасына пана болады деп құлағына құйған. Сыныптасы Даниярдың да әкесі жоқ, ата-анасы ажырасқан. Ол әкесінің есімін айтып ұруын, туыстарын біледі. Жасымай жеті атасын жіліктеп береді. Төл құжатында да әкесі көрсетілген. Мектепте ата-аналар, толық отбасы, көп балалы отбасы, жетімдер отбасы, өгей ата-анамен тұратындардың отбасы, азаматтық некеде тұратындардың отбасы, аз қамтылған отбасы деп оқушыларды топ-топқа жік-жігі бөліп саған. Нұржанның анасы сонда ұстаз болған соң ғана шеттете бермейді, сонда да әкесінің жоқтығын бетіне басқысы келетіндер бар. Әке туралы әңгіме болған жерден тұра қашатынын кім түсінсін? Менікі не өмір? Әке жоқ. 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 Атымен, түбірімен, затымен жоқ. Ажыраспаған, тастап кетпеген. Тек жоқ. Сонда мені апам қалай туған, кімнен туған? Деп ашу қысқан бозбала ақыры ішкі күйігіне шыдай алмай жылап жіберді. Кинолардан көріп, кітаптардан оқыған ойнастан туған бала, зорлап кеткеннен туған бала, жеңіл жүрістен туған бала деген сөз тіркестері ойына орала бастады. Апасын сондай жолмен бала табатын әйелге қимады. Өзінің мына жарық дүниеге сондай жолдармен келгеніне сенгісі келмеді. Бағып алған ба? Деп те ойлады. Өзі ес білгелі апасы қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқытпай келеді. Балалармен кішігірім шекісіп қалғанда көзі жасаурағаны болмаса, дәл мұндай шерленіп жылаған емес еді. Өксіп жатып ұйықтап кетті. Анасының Нұржантай, сен келіп қалғансың. Деген даусынан оянды. Апасы орынсыз баласының бөлмесіне бас сұқпайды. Ашық есіктен тек үнін естіді. Келсейші, кешкі тамақ ішейік те. Нұржан асханаға шамды жаға кірді. Бағанадан ала көлеңкеде отырған анасы қуанып тұрып, баласының қызарған көзін байқап қалды. Қабағы кірбіңкі ұлына, не болды, құжатқа өткіздің бе, деді. Жоқ, бір түсініксіздік бар, деді бала. Не түсініксіз болды деген әйелдің іші май ішкендей жайсыздық сезінді. Әкесі деген жолға не жазарымды білмей, үйге әкелдім, сізден сұрайын деп. Мәрзияның жүрегі су ете түсіп тарсылдай жөнелді. Не деп жауап берерін білмей, үнсіз отырып қалды. Тек кесе шайнеттің сылдырғаны естіліп, біраз уақыт өтті. Апа, сізден сұрап отырмын ғой, әкесі деген жерге кімнің атын жазамын, деді бала құдды шешесін тергеп жатқандай қадала қара. Бүркіт қабағы түйіліп, қайратты шашы тікірейіп кетіпті. Сенің әкең жоқ қой, ұлым, сондықтан сызықша қойылады. Қайтеміз енді, деді анасы шарасыздық танытып. Менің әкем қайда? Неге жоқ? Өз адам ба, аң ба? Әйтпесе аспаннан түспеген шығармын, деген баласының үні қатқылдау шықты. Мұндай тергеу күтпеген мәрзенің бет албырап, қаны басына шапты. Адам ғой, деді үні әрең қарлығып шығып. Адам болса қайда жүр осынша жылда баласын бір іздемей? Ол білмейді сенің бар екеніңді, дегенде дауысы дірілдеп жылап жіберді. Шешесінің шарасыздықтан көзіне жас алғанын түсінген бала орнынан тұрып өз бөлмесіне бет алды. Анасы отырған орнына байланғандай болып қатты да қалды. Көз жасы бетін айғыздап, дыбысын шығармай ұзақ жылады, жаны күйзеліске түсіп. Үш айдан соң Нұржан әкесі деген жерге сызықша қойылған төлқұжатын алып келді. Содан бастап апасынан әкесі туралы сұрамауға өзіне серт берді. Жар дегендегі жалғыз сүйеніші, жанының жалауы, панасы, жан анасын қандай жағдаймен болса да өзін дүниеге алып келгені үшін кіналағысы келмеді.
Nurjan 10 жылдықта аяқтайтын жылы білім саласында түрлі реформалар жүргізіліп, талапкерлер жоғарғы оқу орнына тест тапсыру арқылы қабылданатын болды. Мәрзия сол жолы өзінің мұғалім болғанының бір жақсылығын көрді. Баласын тестке қыс бойы әзірлеп, нәтижесінде ұлы облыс бойынша ең жоғарғы балға қол жеткізді. Ауылдық мектептің баласы 118 балл алу деген ол кезде нағыз жеңіс болатын. Оқыған мектебіндегі ұстаздарына да үлкен абырой болды. Енді таңдап жүріп қалаған оқу орнына түсесің деп достары қызықты. Нұржан көп таңдап басын қатырмады. Өзінің баяғыдан арманы болған Алматы медицина университетінің емдеу факультетіне құжатын тапсырды. Кішкентай кезінен ойыншық ат, мысық күшіктерінің қарнын жарып тастап операция жасайтын. Көшеден ауру күшік, мысық торғай көрсе ұстап үйге алып келіп емдейтін. Біреу ауырып қалыпты десе жанұшыра көмекке, қолынан келмесе жанына баруға асығатын. Арманы хирург болу еді. Анасы да ұлының бұл талғамын қуана құптады. Мектепті алтын белгіге аяқтап, жоғары бал жинаған жиендерінің нағашылары арнайы құттықтап келіп, апасы кішігірім тойда жасап тастады. Ауылдары Алматыға жақын болғанымен анасы екеуінің екі жақта тұрғаны қиын болды. Нұржан апам жалғыз қайтып жүрген. Деп сенбі сайын сабақтан шыға саяхатқа жүгіреді. Апасы мектептен қатарынан екі күн босай қалса қалаға тартады. Бірінші курстан-ақ дәрігерлік тәжірибеден ауылдағы емхана мен ауруханадан өтіп жүрді. Жерлестері оқуыңды бітірген соң осында кел, бас дәрігер боласың деп баланың ынтасын жаныды. Апасының қуанышында шек жоқ. Ұлының үмітін ақтап өсіп келе жатқанына шүкіршілік етіп жүрді. Сол тәртіп жоғарғы курсқа өткенде бұзыла бастады. Нұржан енді демалыс күндерін қалада өткізетін болды. Анасына түрлі сылтаулар айтып, араға апта салып, тіпті айға ұластырып келе алмай жүрді. Мәрзияда баласын сұрағандарға, жоғарғы курста сабағы ауыр ғой, тәжірибе алуға басқа қалаларға барып жүр деп қоятын. Өзінің де жүрегінің басында ұлының келуді сиреткені уайым болып топталып тұратын. Жігіттің қаладан шыға алмауының басты себебі мөлдір атты арумен танысуы болатын. Мектепте қатарластары қыздарға хат жазып, кеш түсе терезелерін аңдып жүргенде, бұл сабақтан басын көтермей әзірлікте болды. Әр өзінің әкесіз өскені де бетіне шіркеу болып, ешкімге батып сезімін білдіре де алмайтын. Қу қыздар да толық отбасында тұратын, ауқатты үйдің балаларына қарайды емес пе? Жалғыз шешесімен бірде бар, бірде жоқ өсіп келе жатқан оған назар да аудармайтын. Мектептегі ең үздік оқып алтын белгіге үміткер, мінезі салмақты, бойы ұзын, келбеті келісті, Нұржанды ұнатқан қыздар болған шығар, бірақ қазағы ибадан асып өз сезімін білдіргендері болмады. Университетке түскен алғашқы жылдары қайтсем сабағымды жақсы оқимын болды бар мақсаты. Әрі лекцияның бәрі орыс тілінде жүреді, латын тілін үйренуде қиындық туғызды. Соларды игерем деп жүргенде таңның қалай атып, күннің қалай батқанын білмейді. Аптаның бес күні зу етіп өте шығады. Алтыншы күні анасына асығады. Алматыдағы нағашысы қанат көкесі кездескен сайын сен неге үйге жиі келмейсің? Тіпті жатақты қойып үйге тұр дейді. Бұл көке, сабағыма жатақхана қолайлы. Корпустар жақын. Клиникада қашық емес, бәрі бір орталықта деп құтылатын. Сол күні. Мөлдірді кездестіретін күні сабаққа кешікті. Асығыс жартылай жүгіріп келе жатыр еді алдында кетіп бара жатқан қыздың бір денесі жерге түсіп қалды. Талшыбықтай бұралған көркем мүсінді қыз оны байқамады. Нұржан жерде жатқан қызыл қоңыр түсті затты көтеріп алды. Қолға бекен. Жұмсақ жүннен тоқылған. Өзі көріп жүрген қыздар киетіндей қысқа қолғап емес. Бес саусақты ұзын жеңді ерекше сәнді қолғап. Сынар қолғапты жерден алысымен жылдамдығын арттыра қыздың соңына түсті. Ол да ұзын сирақтың бір екен жігітке жеткізер емес. Сонда да қуып жетіп қарындас деді. Қызғылт сырт киімді қыз иығынан төгілген ұзын қара шашын серпіп жіберіп мойнын бұрды. Қарындас қолғабыңызды түсіріп алдыңыз деп қолындағы сыңарын ұсынды. Қыза солай ма кешіріңіз деп қолын созды. Жігіт сол алақанға қолғапты салды. Рахмет сізге, байқамадым деп жымиды қыз. Әдемі қыз жымиғанда әлем жадырап кеткендей еді. Жігіттің жан дүниесіне сол сәтте әлдене еніп кеткендей болды. Қолғабының сыңарын алып жөнімен кеткен қыздың соңынан ере берді. Қайда кетіп бара жатқанын өзі де білмейді, сабаққа кешігіп келе жатқаны да ойдан шықты.
Kızdın kaptalına ilesi jürp tansayın desi, neden bastarın bilmeydi. Tek bir kudret dedik ketip sol kızdın soğuna salıp koydu. Kızgıl çelbegeyle kız emdeu fakültetinin ğimaratına kelip, dekanatka kirdi. Aldındağı esikti aşıp engen kızben birge kirip kete saxtap, tabaldırıqtın bergi jağında kalıp kaldı. Mağday aldınan ağ esik sart jabıldı. Sonda ğana Nurjan esin jiyip, jan jağına qarat. Keri bir neşe qadam şeginip, dälizdin soğundağı terize aldına barıp süyenip durdu. Osında oqıytın boldı oy. Bir oqu orında, bir fakültette jürüp burun kalay baykamağamın dep oyla. Artınşa onu nege baykauım kerek. Ol meni tanımaydı, men onu tanımaymın. Mümkün tümengi kurstın studenti şığar dedi de, jan jağına nazar audardı. Şındığında ol kızdığan emes, eşkimdi de tanımaydı, tipti şıramıtpaydı da. Malayına bir köz salmay, soñğı kursqa da kelip kalıptı. Bir kezde ak esik aşılıp, kızgıl çelbegeyle kız şıktı. Nurjan onun soñınan karap turdı da, tağı ere jöneldi. Sımbatlı kız ayağın sänmen tastap, baspaldakpen tüsüp barat. Üş kabatı belegendey bolıp artka tastadı da, sırtkı ülken aynek esikke bet aldı. Bol da kalsar emes. Ekeuü sırtka birge şıktı. Sol sätte kız Nurjan'dı baykap kalsa kerek, közünen kün şıkıp kele jatkanday külümdep, siz de osında oqıysız ba, degeni. Sulu kız ben kalay tildesudun retin tappay erip jürgün jigittin jolu bola ketti. Kuanğandan, ya, ökünşke qaray, biyıl bitirip jatkanım dedi, dil bir kılmış jasağan janday. Nege ökünş oquudu bitiru degen bakıt koy. Bizge kayda äli dep erkeley tağı til qattı. Ökünş dep sizdermen qatar oquy almağanımda aytkanım koy. Erkimge berilgen uaqt boladı ağay dedi taqılda kız mının eresektigin betine basqanday. Sol uaqtı sizdermen ötkizgim keled dep saldı ömirinde sözge dereu jawap katıp körmegen Nurjan. Alla ağzına qanday ğajayıp sözder salıp tur, özine özü iştey taŋ qaldı. Taŋdanğandan öz közü özine ötip ketti me, endi ari qaray ne dep jalğastıruda bilmey turıp qaldı. Kız da mınanday utkur jawap kütpese kerek, ne derin bilmey ıngaysız küyge tüstü. Jigit emes pe, Nurjan aldımen esin jiydi. Ağanızdın esimi Nurjan bolat dep kürektey alaqanımen kolun sozdı. Kızgıl çelengdi kız kibireuler siyahtı bälsin bey, möldür dep kişkentay kolun ısındı. Jigit kızdın sausaqtarın ayalay ustap, rahmet dedi, aksiya külüp. Sizge de dep kız da janarınan şuaq töktü. Osı tanıstıktan bastalgan karım katnası dostuqa ulastı, odan ari özlerine de aykaylap kelmegen mahabatka jalgastı. Nurjan Müldürmen öz dostları siyahtı bireuler arkılı tanıspay, kino men romandardağı day oyda joqta, öz üşün erekşe bir sezinde tanısqanına riza bolıp jürdü. Özün ğajayıp şarmılardın bağıtlı kiyerkerindey sezindi. Tösepten kuanıp tırat, sabaqa kustay uşat. Sabahtan son jürögü alıp uşup korpus aldında rahat bir sezinmen öz keşe küydü bastan keşip Müldür degen karındastı kütüp tırat. Сенбі сайын саяхатқа жүгіріп, автобуспен анасына асығушы еді. Енді бәрі жайын қалып Мөлдірмен кездесуге асығады. Мөлдір де ұзын бойлы, түсі суықтау болғанмен жаны баладай аңғал Нұржанды бір көргеннен ұнатты. Өзінен біраз үлкендігі болған соң ба, әлде өзінің отбасындағы кенжетайлығынан ба жігітке еркелеп алды. Екеуі сол күзді бірге өткерді, жұрт қаһарлы болды дегенімен екеуі үшін жайлы болған қысты өткерді. Жер жаханды жаңартып, табиғаты оятып, тіршілікке дем беріп көктемде келді. Көктем өмір бастауы. Осы көктеммен Нұржан мен Мөлдірдің бір-біріне деген таңғажайып сезімдері оянып, алдағы өмірлерін бірге өткізуге, тағдырларын табыстыруға сөз байласты. Енді сол шешімдерін екі жақтың жақындарына қалай жеткізіп, бата алуды ойластырды. Нұржан, Мөлдір, жақында біздерді жолдамамен жан жаққа бөледі. Мені Алматыға қалдырмайтыны анық. Жарты жыл бұрын алғашқы бөлуде мені маман жетіспейтін Семей облысына бөлген болатын. Енді дипломды қолға беріп сондай дайтын шығар деп жағдайын айтты. Мен не істеймін деп қыз бір сәтке мұңайып қалды. Сен осында оқуыңды жалғастырасың, егер жазға дейін үйленіп, заңды некелессек маған әйелім студент екендігін ескеріп Алматыға жолдама береді. Осындай бір мүмкіндігіміз бар деді. Әлі 3-ші курста оқып жүрген қыздың күйеуге шығу деген ойы жоқ еді. Жігітін жалғыз жер түбіне жібергісі де жоқ. Аяқ астынан күйеуге шығамын дегеніне әкесі мен ағалары келіспес айқын. Айтса да айтпаса да екі оттың ортасына түсті. Дым ішінде болып үндемей қалды. Екеуі де іштей ұғысып біраз үнсіз отырды. Азамат емес пе, Нұржан бір кезде шешімін өзі айтты алдымен, Мөлдір, мен апаммен сөйлесем. Біз үйленуіміз керек деді.
Енді үнсіз қалуды жөн көрмеген қыз, маған үйдегілер рұқсат бермейтін шығар, әлі үшінші курстамын деп күмілжіді. Мен алдымен барып ата-анаңмен танысайын, жағдайды түсіндірейін деді, өз өміріне қатысты мәселені әрдайым өзі шешіп үйренген әдетімен апамды жіберейін демей. Ойбай, әкем шошып кететін шығар. Өте қазақ адам, сен өзің жетіп барсаң не ойлайды деді алдымен өзі шошып. Тіпті отырған орнынан тұрып кетті. Әкеңнен қатты қорқасың ба, немене деді өзі әке ықпалын көрмей өскен жігіт. Әрине. Бәріміз қорқамыз. Апам да, аға жеңгелерім де әкемсіз мәселе шешпейді. Қиын екен. Апаң ең болмас сенің сөзіңді сөйлемей ме деді, өзінің анасы қандай жағдайдан да қорғап, сөзін сөйлеп шыға келетінін еске алып жоқ. Апам қайта бізді ал әкең келе жатыр, жиналыңдар. Мынаны көрсе не болады, әкең рұқсат бермесе бармайсыңдар, әкенің сөзі оқ, әкеңнің айтқаны отбасында заң деп тәрбиеледі. Тіпті үйлі баранды болып кеткен ағаларым да әкеммен келіспей, тіршілік етпейді. Жеңгелерім де әкем отырған жерде жөнсіз сөзге араласпайды. Айтпақшы, сенің жеңгелерің сәлем сала ма деді Нұржан білгісі келіп. Жеңгелер тұрмақ апам сәлем салады әлі күнге қайнағалар мен абысындарына. Не үшін салады, апаң үлкен кісі емес пе, дейді Нұржан өз анасының ешкімге сәлем салғанын көрмегендіктен. Қазақтың әйелі отағасым, жарым аман болсын деп соның тілеуін тілеп сәлем салады екен, деді қазақы тәрбиемен өскен Мөлдір сұлу. Сен де сәлем саласың ба біздің үйдегілерге? Әрине. Сенің көкелерің мен апаларың ауылыңның үлкендеріне сәлем салам. Сәлем ізеттіліктің белгісі деген апам. Саған үлкендер ауруханада кездесіп қалса, халатпен тұрып та сәлем саласың ба, деп күлді Нұржан сала берем. Қай жерде кезсе, сол жерде салам. Халатпен тіпті бетімде маска болса шеше салып сала берем, деп қыз жымиып еркеледі. Ақылдым сол, деп Нұржан сүйіптісін бауырына тартып маңдайынан сүйді. Сол сәтте Мөлдір қазақ қызбен сүйіспеген, қыз арына тиіспеген. Қыпша белден бір құшақтап маңдайынан иіскеген, деп Қадыр ақынның жырын төгіп жіберді. Мәрзия ұлы болашақ келініңізбен таныстырамын дегенге көңілі алып ұшып қаларалық автобуспен Алматыға таңазаннан жетті. Алдымен Жұбанышқа барды. Жырдай етіп баласының ғашықтығын, енді өзінің сол қызбен танысуға келгенін жеткізді. Бұрын көп сөйлей бермейтін қайынсыңысының бүгінгі сөз шеңдігіне таңданған жеңгесі, кенжеш, қуанышына ортақпын, қаласаң менде бірге барайын танысуға, деп ілесе жүрді. Жолда келе жатып кенжеш қызбен екі шешесі жатақханаға барып танысқанымыз қалай болар екен, негізі үйге шақырғанымыз дұрыс болар деп тоқтап қалды. Жаманның ақылы түстен кейін кіреді дегендей екі әйелдің есі енді кіріп аялдамадан кейін қайтты. Бұл ой Мәрзияға да ұнап, иә, шындығында. Нұржанмен хабарласайын, Мөлдірді алып келсін, деді қуанып. Ештен кеш жақсы дегендей. Кеште болса ойымызға түскені қандай жақсы болды, деп Мәрзия да құстай ұшып келеді. Қуанғанмен қорыққан бірдей дегендей есі шыққан екі әйел жолай дүкеннен тәтті тұрым алып үйге оралды. Көп өтпей-ақ есі қоңырауы да әндетіп қоя берді. Табалдырықтан еліктің лағындай сүйкімді қыз бала ұялатты. Нұржандарының қасында осындай көрсе көз сүйсіндірер ибалы қыздың еріп келгені шаңырақтарын шатыққа бөледі. Екі енесі келіндерін қайда отырғызарларын білмей естері шықты. Бір жақсысы үйде қанатпен балалар жоқ болатын. Нұржан мен Мөлдірді залдағы үлкен үстелдің басына отырғызды. Үлкен үйдің төріне шығуға батылы бармай тұрған Мөлдірге Жұбаныш, қызым бүгін отыра ғой, қонақсың. Әлі уақыты келеді, төмен отырып шай құятын, деп қолынан жетектеп ақ дастарханның басына шақырды. Мәрзия шай құйып, жеңгесі ыстық қуырдағын тасып мәре сәре болысты. Екі шешесіне осындай көркем қызды әкеліп таныстырып отырғаннан Нұржанның да бақыттан бас айналып отыр. Мөлдір ғана ұяттан құлағының ұшына дейін қызарып төмен қарай береді, не кесесін, не қасығын шұқылап. Атын сұрап, шай ұсынып қуырдақ салып берген соң Жұбаныш, Нурик, сен балалардың бөлмесіне бар, біз қыздарша сырласамыз, деп жігітті қуып жіберді. Мәрзия қыздан не сұрау керегін де білмейді, тек өзі тойып болашақ келініне қарай береді. Жұбаныш екі келін түсірген тәжірибесі бар, ене болғандықтан тізгінді өз қолына алды. Қыздың ұялып отырғанына қарамай, өздеріне керекті мәліметтерді суыртпақтап сұрап жатты. Ойындағы сұрақтарына жауап алып болған соң, Мөлдір жүр Нұржанның жанына апарайын суреттен болса да біздің балалармен таныс, деп ертіп келді.
Kızdı jigitke osı kayta oralgan soñ, kenjeşke, kelin mınau dep bas barmağın körsetti de, endi balağa ayt, ayrılıp kalmasın dedi. Märziya kuanğandan ırjıyıp otır. Osılay mäz bolıp kuru otura beresin be, tezdetip kuda tüsü kerek. Toy, kudalık degenden korkpa, bes ağan bar, bes jeñgen bar. Senin jalgız kuanşında şappağanda kaşan şabamız dep elirip alıptı, erten toy bastalatınday. Nurjanday aldımen äke şeşesimen özüm tanısam, solar sizlerdin barar uaqtlarınızdı belgileyt degen dedi, Märziya balasına aytpay is bastamaydın adetimen. Keşiktirmey tanısın endişe. Osı jazdan kalmay balanın basın kura. Aytpese, jer tübüne joldama berip aydap jiberet dep jengesi korkutup da koydı. Sol künnen bastap Märziya ulına tınıştık bermedi tezdet tanıs dep. Bir günü balası, apa, sembige Mölderdin üyine barıp, äke şeşesimen tanısatın boldım dep geldi. Ana Bayqus balasının yığına bar jaqsınılıp, tañertengi avtobusqa şığarıp saldı. Jalğız Allağa jalbarınıp. Keler sembide ağılğa keletin soñğı avtobuspen Nurjan üyine geldi. Apası esik aldında jüredi, balasının sulbası körüngenden kuanıp darbazağa jügürdi. Jaqındağanda bayqağanı, buldın nazarı tömen. Kümül hoşu jok. Şeşenin basında Mölderdi bermeyimiz dedi, Mayken degen oy suman etti. Nurjantay, seni erten keleme dep otur edim dedi, balasının sınık kabağına mən bermegensip. Keldik koy. Halaysız dedi de, ulu üye kirip ketti. Kudayım ay, buğan ne boldı eken? Dep kamıkkan Märziya üyü bettey almay, aula tirşiligimen aynal soktap jürüp aldı. Kaşangı jürsün, kas karaygan soñ üyge endi. Nurjan öz bölesinde bolğanımen jarğın jaqpaptı. Есігіне жақын келіп үңіліп еді, кейіншең төсегіне құлаған баласын көрді. Мазасы май ішкендей болып бірдеңе болғаны анық деп ойлай берді. Нұржантай көже дайын тұр еді, ішесің бе деді дауыстап. Жоқ, ішкім келмейді деді ол. Тәбеті болмай тұр, бір сұмдық болғаны анық жүрегі бір жаманшылықты сезетіндей езіле соғады. Апа, сөйлесуіміз керек деп баласы төсекті сықырлатып көтеріліп отырды. Анасы жарықты қоса кіріп, қарсы алдына тізерлеп жайғасты. Екеуі де біраз үнсіз қалды. Бір кезде баласы, Мөлдірдің әкесі анаңмен сырласып шыққан тегіңді нақтылап келдет деп зілденіп айтты. Märziyaның мына мәлімдемеден жүрегі тас төбесіне шыққандай болды. Мұндай сөзді естігенше өлгені жақсы еді-ау. Өзінің Нұрғалимен өткізген бір айлық қызығының өтеуіне ішке біткеннен әркімге мазақ, әр уақ тілдінің тілінде, көзінің көзінде болып жалғызы келеді. Жанымы жалау болады деп тапқан ұлды дұшпанның табасына, достың күлкісіне қалдырып, тірідей отқа қыздырып жүргендей. Туғаннан әркімнің қабағына қарап, табаларын естісе де естімеген болып, анасына бір сырын білдірмей келе жатыр еді. Осы жолы жасыруға болмай қалды. Енді қайтпек. Бір тізерлеп әлі отыр. Айтарға сөзі өзін атарға оғы жоқ. Әлдебір уақытта Нұржан, апа, мен сізге айтып отырмын ғой деді. Бүгін баршыныңызды ақтарсаңызшы, мені кімнен тудыңыз деді. Ойбай, енді қайттым. Не деймін деп Märziya іштей шыңғырып жіберді. Қой, шындықты айтпасам болмас деді де, салбырап кеткен басын көтеріп ұлына қарады. Ұяттан өле жаздап, күллі өмірін көз алдында қайта өткізіп баласына айтып шықты. Енді әкемді тауып, тілдесуге болар ма екен деді, Нұржан тығырықтан жол іздегендей. Сені босанатын кезде берген телефондарына хабарласқанда әртестері ол кісі біздің мектептен ауысып кетті деген болатын. Есім шығып жүріп қайда ауысқанын сұрамаппын да. Оның қай атаның баласы екенін білмеуші ма едіңіз? Ол заманда ешкім жүз ру сұраспайтын. Мой адрес Советский Союз деп жүре беруші едік қой. Дәуде болса кіші жүз оның ішінде адай шығар деп жобалап берді баласына. Нұржан тағы біраз үнсіз қалды да, апа, енді сіз Мөлдірдің атанасына барып, осы тарихты айтып берсеңізші деді, содан басқа амалы қалмағандай. Барайын, егер менімен сөйлессе деді, Байқұс ана перзент үшін не істемейді, бетінің арын бес төгіп болашақ құдаларға да бармақ болды. Араға апта салып Märziya жеткен бақұлының бәйбішесімен кезетін болды. Жанына жұбанышты ертіп алмақшы болып еді ұлғарсы болды. Апа, мұндай өте құпия нәрсеге басқа біреуді ерте барғаныңыз ыңғайсыз болуы мүмкін. Өзіңіз ғана барып, сырыңызды ақтарыңыз деп өзінше жөн көрсетті. Қарап отырса, ұлыныкі де дұрыс. Алдымен қыздың анасына ұқтырып алсын, содан кейінгісін көре жатар. Уағдаласқан күні таңертеңгі автобуспен жолға шықты. Нұржан анасын саяхаттан күтіп алған бетте Мөлдірдің үйіне тартты.
Пәтер қоңырауының түймешесін басты да, апа, енді өзіңіз кіресіз деді. Сенше, мен қалай дегенше болған жоқ арғы жақтан есік кілтінің сылдыры естілді. Мен беттемей қалыппын деген ұлы баспалдақмен төмен қарай жүгіре жөнелді. Сол аралықта есік ашылып арғы жағынан ақ орамалы бар әйел көрінді. Сәлеметсіз бе деді Мәрзия, мен Нұржанның анасымын. Сәлеметсіз келіңіз, хош келдіңіз деген мөлдірдің анасы қонағына жеңіл шарқай ұсынып төргі бөлмеге бастады. Үйдің іші тып-тыныш. Жайғасып отыра беріңіз, отағасымыз қызметінде. Ұлдардың отауы бөлек. Мөлдір сабағында. Деді мейманы алаңсыз болсын дегендей кейуана. Мәрзия жұмсақ диванға жайғасып жан жағына көз салды. Тірелген жиһаз, көз қарықтырар дүние жоқ. Бәрі керек, бәрі қарапайым. Шай іше отырып танысайық деп әйел ортадағы үстел үстіндегі ақ жайманы сыпырып алды. Үстелде дәмнің неше түрі самсап тұр екен. Үлкен ақ самауырды көтеріп келген отанасы, қолыңызды шайсаңыз, ана оң жақта деп қол жуғыш бөлмені нұсқады. Енді танысайық. Менің есімім Кербез. Мөлдірдің анасымын. Әкесінің аты жеткен, үш ағасы мен жеңгелері бар. Қыздан жалғыз, баланың кенжесі деді, шай кесені алдына қойып жатып. Менің атым Мәрзия, Нұржан менің жалғыз балам. Әкесі жоқ деген таныстықтан соң екі әйел сырласып, мұңдасып ұзақ отырды. Жағдайды түсінген Кербез, енді бұл жайды әкемізге жеткізуім керек деді. Танысып мен айтайын деп келе жатқан Мәрзияға, жоқ. Бізде тәртіп басқа. Еркекке қарап не болса, соны айта бермейміз. Мен алдымен ұлдарымен ақылдасамын, солар әкелеріне айтады деді, безілдеп қыз анасы. А, жарайды онда, енді мен қайдайын деді, өз сөзіне ыңғайсызданған Мәрзия, жақсы онда. Ендігі хабар бізден болады деп Кербез қоштасып, есікті ашты. Мәрзия жедел сатымен түсіп сыртқа шыққанда қарсы беттен ұлы жүгіріп келді. Осынша уақыт көңілі күпті бол күтіп жүрген екен. Бірден, қалай апа деді. Үйдің алдындағы аллеяда сәкіде отырып Мәрзия ұлына болған жайды қолмен қойғандай тәптіштеп жеткізді. Екеуі саяхатқа жеткенше қас қарайып, Мәрзия соңғы автобусқа ілінді. Нұржанды ешкім Семейге баратын жолдамадан құтқарып қала алмады. Мөлдірдің анасымен сырласып кеткеннен кейін олар тарапынан хабарласқан жан болмады. Мәрзия іштей профессордың отбасымен сияқты жалғыз баста елдің тегі жоқ баласына жалғыз қызын неге берсін. Бізді менсінбегені де. Мөлдірдің де ұлыма деген махаббаты жалған болып шыққаны ғой. Біздің жоқ жітік екенімізді білді де баламнан сырт айналды деп күйзеліп жүрді. Бірақ ұлына тіс жармады. Баласы да анасына қызымен кездескенін, оның әкесіне баталмай ең болмаса менің курсым жоғарыласыншы, әйтпесе әке мен ағаларың рұқсат бермейді деген бос белбеу шешімін айта алмады. Мөлдірге, сені алып қашып кетсем қайтеді деп еді қыз шошып кетті. Ой, Нұржан қаланың ішкі істер департаментінің орынбасары, менің үлкен ағам ғой. Әкем соны алдына салып алып қайда қашсақ та тауып алады, тартып алып кетеді деді. Мына түрімен саған ешқашан қолым жетпейтін шығар деп мұңайды жігіт. Жаным тағы бір жыл шыдашы. Бір жылға қоян терісі де шыдайды дейтін апам. Менің де оқуымды аяқтайтын уақытым жақындайды ғой деп еркелеп мойнына оралды. Екеуі біраз қыдырғанда Мөлдір неге сонша көңілсізсің деді. Неменеме жетсем, сенен аспандағы ай жақын қайда жүрсем де жүзін көре аламын. Ертеңнен бастап сені көру мұң болғалы тұр ғой деді Нұржан ертесіне Мөлдір мен Мәрзия Нұржанды шығысқа баратын пойызға шығарып салды. Анасына апа Мөлдірді енді бір жыл шыдасаң, алып қашсам да келінетіп түсіріп берем деп әзілдіп құшақтап бетінен сүйіп қоштасты. Амандық болса бір жылда өте шығар, Мөлдір уағдасын ұстаса деп үлкен үмітпен дәрігер азамат жаңа жерге, жаңа өмір бастауға бет алды. Арнайы жолдамамен келген жас хирургты облыс орталығындағы әртестері құшақ жая қарсы алды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының бастығы өзі қабылдады. Хош келдіңіз, Нұржан Қалқабайұлы деп қарсы алды. Өмірі өз атына әке атын тіркестіріп көрмеген оған Қалқабайұлы деген бір түрлі естілді. Сала басшысының алдына келіп тұрып, бұл менің әкем емес, нағашымның аты еді деп түзете алмады. Түзеткенде кім ұлы демекші? Сол сәттен бастап Нұржан Қалқабайұлы болып шыға келді. Департамент басшысы жыл соңына дейін пәтер беретінін, жолдамамен келген жас маманға барлық жағдай жасалатынын айтып шығарып салды. Күллі Семей халқы хирург Қалқабаев қашан келеді деп күтіп жүрген бе, күні бойы алдынан адам үзілмейді.
Жоспардағы оталар, жедел жәрдеммен түскендерге жасалатын экстренно деген оталар бар, таңның атқанында келгеннен күннің батқанын байқамайды. Тек түнге қарай жатағына оралғанда ғана есіне анасы мен сүйгені түседі. Түн болса да қалааралық байланысқа шығып, дауыстарын естіп барып көзіледі. Мөлдір екеулеріне жер шалғай болғанымен жүректері бірге. Ештеңе айтпаса да, бірін-бірі ұғады. Екеуі екі жақта тұтқаны ұстап, үнсіз қалатыны да бар. Анасына, апа, жаңа жылға қарай пәтер берсе, жаныма көшіріп алам деп қуандады. Мөлдірге, пәтер алып апамды көшірем алдымен, содан кейін сені алып қашам деп әзілдейді. Сағындым деген сөзін мият етіп күнін өткізуде. Денсаулық сақтау басшысының уәдесі созылып кетті. Алматы сияқты емес, бұл жақта қыс ұзақ әрі ауыр екен. Сүкірік аяздар мен қарлы борандар көз аштырмайды. Суықтан бүрсеңдегендермен бірге бүрсеңдеп ауруханаға келгенімен ондағы жұрттың ықыласынан жылынып уақыты зымырауда. Пәтер алмаған соң анасында алдыра алмады, мөлдірге де жете алмады, жұмыстан да байлаулы атай болып шыға алмайды. Көктеммен бірге жылт еткен жылмықтай болып көптен күткен хабар келді. Нұржанға жаңа салынып жатқан шағын ауданнан екі бөлмелі пәтер тиді. Жаңа ауданның жаңа үйлерінде жөнді жылу жоқ екен. Үйді тапсырды деген аты ғана. Жұмыс арасында жүріп қайта жасатып шықты деуге болады. Апасын алдырса, мына ми батпақта қалай жаяу жүреді деп жердің құрғағанын күтті. Сөйткенше жаз басталды. Мөлдірге деген сағыныштан жұмыс істей алмай қалды. Дауысын телефоннан естігеннен жан дүниесі ел жүріп, бәріне қолды бірақ сермеп Алматыға қашқысы келеді. Оған келіп кеттесе, әкем жібермейді ғой, бар сылтауы. Осы қыз менен айнып кетпеді ме? Деп ойласа жүрегі мұздап қоя береді. Өзі екі сөйлемейді, айтарын кесіп айтатыны бар болғанымен осы мөлдірге келгенде әлсіз. Қатты айталмай ақырын күтіп жүргені сол. Жадырап жаз келді, жайқалды өлкеміз. Неліктен өзгерді, мінезің ерке қыз деп әндетіп, назын айтуға қызметтен әрең бір жетіге сұранып Алматыға ұшып келді. Мөлдір өзі қарсы алып, бауырына еніп кетіп құшақтай алғанда, екеуі бірге қайтадан көкке ұша жөнелгендей болды ғой. Енді бөлінбеспіз. Дебет, болмады. Профессор өз ұстанымынан қайтпапты. Биыл жазда мөлдірге тағы қосыла алмайтынына көзі жеткен Нұржан мойнын қысып семейдің ұшағына отырды. Мөлдір жанары мөлтілдеп қала берді. Бұл сапарда шешкен жалғыз мәселесі зейнетке шыққан анасы күн жылы жер қарада жанына көшіп баратын болды. Мәрзия баласының жүрегін қанша жараламайын десе де осы жолы ойындағысын ақтарды. Балапаным ай, менің адасқанымнан өмір жолым бұзылып, бағың байланбаса болар е. Кім сүйгеніне қосылып жатыр дейсің, мөлдірден басқа қыз құрып қалмаған шығар. Сендей жігітке қуана күйеуге шығады басқалары. Осы жердің де халқы жақсы көрінеді. Ойлан деді. Апа, менің жарым тек мөлдір болады. Ол айнып кетпесе, мен айнымаймын. Маған мөлдірдей ұлтжанды әке мен жар сылайтын ана тәрбиелеген қыз керек. Әкем мен шешем ұлттық қағиданы бұзған екен деп, мен де бұзбаймын. Мөлдірдің әкесі маған ұлттық асыл қасиетімізді ұқтырды. Енді біз соны сақтап, жалғастыруымыз керек. Шындығында сонда ғана біздің ұрпақ сапалы болады. Сау ұлт болу әр қайсымызға байланысты. Деп анасының көзін ашып, санасын оятқандай болды. Жалғызымның жолында жаным құрбан, қазанымды көтеріп сол қайда болса, сонда қайнатам деп семейдің қарлы бораны мен аязына да үйренді. Мөлдір соңғы курсқа өтті. Анасы кербез қызының үйкішік болып сабақтан келе компьютерге байланып қалатынын ұнатпайтын. 2-3 жыл бұрын бір жалғыз басты әйелдің баласына күйеуге тиім деп әкесін әбігерге салғаны есінде. Оның шешесі келіп осы әңгімені мөлдірдің папасына айтыңызшы. Балалардың махаббатына менің тұрлауы жоқ тағдырым кедергі болмасыншы. Баламды кімнен тапқанымды білмейтіндей көшеде жүрген қыз емес едім. Ақылым толып, оң солымды танып ақ туғамын. Әкесі де тәп тәуір қызмет жасаған азамат еді. Сіздерге ешбір қаны араласпайды, тіпті жүзі де келмейді. Еліне ұшса құс қанаты талатын, ат тұяғы жетпейтін ақ жайықтың жағасынан. Осыны жеткізіңізші. Батасын берсін. Сіздерден хабар болсымен елші жіберейік деп ағыл тегіл жылап адасқанның алды, жүн, арты, соқпақ деп сырын айтып кеткен. Жігіттің анасының аманаты мойныма жүк болмасын деп күйеуі жеткенге жеткізген. Әңгімені соңына дейін тыңдаған жары, кербез, бұл әңгіме осымен тоқтасын.
Kız әлі жас, ең болмаса оқуын аяқтасын деген болатын. Әулеттерінде еркектің сөзіне қарсы келу, шешімін талқылау деген болмайтын. Сондықтан қызының сезімін түсініп, жігітті қанша аяса да күйеуінен аса алмай, мөлдірдай, жігітіңе айтарсың, әкең әзірге келісім бермей отыр. Сен оқуыңды бітірсін деді деп жұқалап жеткізген. Бейшара қызы не десін күні бойы бөлмесін жауып алып жылап, тамақ ішпей аштық жариялады бар болғаны. Ертесіне көзі бұлаудай болып сабағына кетті. Содан бері томаға түйіп. Нұржан Мөлдірдің диплом алатын салтанатына арнайы келді. Мақсаты тағы да кесінің алдынан өтіп құда түскенге елші жіберту болатын. 6 жыл оқып, қызыл дипломға бітіріп шыққан қыздың қуанышында шек жоқ. Үйге келіп еңбегінің нәтижесін, қызыл қатырмалы дипломын алдымен әкесіне көрсетті. Міне, бұл мақтанарлық іс. Енді шешен екеумізден көрімдік мұнау деп арасына конвертке салынған сыйлығын берді де маңдайынан сүйді. Анасы бетінен сүйіп, көкелерің саған кішкентай темір тұлпар әзірлеп жатыр деп қуантты. Нұржан мен екеуі осы жолы бір тоқтамға келеміз, әке алдынан бірге өтеміз деп келіскен. Соны қалай айтарын білмей басы дал болды. Апасын айтқаны мен бәрі бір ол әкесіне жеткіз алмайды. Бір батырлық керек екенін сезініп, әрі сонша жыл жер түбінен жолына қарап жүрген Нұржанға деген аяушылығы жеңіп, әке, менен бір өтініш бар деді. Айта ғой, бүгін жеңіс сенде, сенің күнің деп көзілдірігін шешіп, назарын аударып тыңдай қалды әкесі. Әке, апа сіздерден өтінем Нұржанды тағы да бір тыңдап көріңіздерші деді, ұялғанына ақ жүз алдырап. Ол кім еді деді әкесі ұмытып қалды ма, әлде әдейі солай деп тұр ма. Анасының көзі атыздай болып қызына қадалды. Баяғы жігіт қой алдыңызға келген. Мен оқуымды бітірдім, ол әлі күтіп жүр деді, дауысы ішкі жан дүниесіндей дірілдей шығып. Е, ана бала ма? Не ол әлі жүрме соңында? Мен оған айтып едім ғой, тегі белгісізге бөктертіп жіберер балам жоқ екенін дегенде әке үні зілді шықты. Орнынан тұрып кетпек болып көтеріліп барып неге екенін қайта отырды. Әке оның анасы келіп апама барлық жағдайын айтып кеткен. Сізге жеткізбеді ме? Балапан кеткен қателік ауызбен айтып іштен шығарғаннан түзелмейді. Сондайды жібермеу әр адамның парызы деп кемпіріне назар аударды, осыған сен кінәлісің дегендей артынша дауысын сәл жібітіп, ол бала өзі қайда, не істеп жүр деді қызына қарап. Қызын аяды ма, сөзге енді шешесі араласты, сол жылы оқуын бітірген соң Семейге жолдамамен жіберіпті. Сонда пәтер беріп шешесін қолына алыпты деп. Не оқып еді? Хирург екен. 3 жыл істеп жақында қалалық ауруханаға бас дәрігерлікке тағайындалыпты. Сен мұның бәрін қайдан біліп алғансың деп бәйбішесіне жақтырай, алай қарады, е, сол жақта екен да деп өзімен өзі сөйлегендей болып кабинетіне тартты. Бұл үйдің тәртібінде ол бөлмеге орынсыз ешкім бармайтын. Қыз бен анасы тым-тырыс отырып қалды орындарында. Мөлдір әкесінің жөнді сөйлеспегені Нұржанды қаламаған екенін түсінді де анасын айналдыра бастады. Апа әкесінің тастап кеткеніне Нұржанның не жазығы бар? Дәстүр дала заңы деп сонша тергейтіндей. Бұл 19-шы ғасыр емес, 21-ші ғасыр ғой. Мөлдірдай ата-баба салты қай ғасыр дегенге қарамайды. Ғасырлар бойы қазақ ұлтының сапасын жақсарту үшін сақталып, ұрпақтан ұрпаққа ұласып келе жатқан ғұрып. Соны сақтау әрбіріміздің парызымыз, балам. Оны біреу біліп, біреу білмейді. Сұрағанға әкесі жоқ, ажырасып кеткендей салмайсыздар ма деді қызы жолынып. Адамнан жасырдық дейік, Алладан қалай жасырамыз? Артының қандай боларын кім білген? Қан араласып туыстарын алып жатқан мына көрші ұлттарды көріп жүрміз. Өзің доғдырсың, ол да доғдыр деп анасы да қояр емес. Апа, біз туыс емеспіз. Ол кіші жүз, мен ұлы жүз. Бітті қашып кетем деп қыз жер тепсінді. Перзентінің мұндай мінезін көрмеген кербе шошып кетті. Мына қар қашып кетіп әкесі мені өлтірер деп ойлады ішінен. Байқағаны қызы жай сөзге көнер емес. Мөлдір үлкен жеңгене айтып көр, ағаларын әкеңді көндірсін. Содан басқа жер бітінде жігіт құрып қалса деп бұл да сілкініп ас үйге кіріп кетті. Мөлдір бұл жолы жыламады. Жылап көрген, аштық жариялап та көрген, ешкім тыңдамаған. Енді қалғаны тек қашып кету деп ойлады.
3 жылдан асты 1000 шақырым жерде сағынышын үмітке орап, жанын шүбірікке түйгендей болып жүрген Нұржанды ойласа, ұйқысы шайдай ашылады. Кешіктірмей кіші жеңгесіне бармаққа бел буды. Мұндасы да сырласы бола білетін ақ жеңешесі, Молдерчик, сенің дипломыңа ертең алармен бірге барып құтты болсын айтқала жатыр еді. Өзің келіп қалыпсың төрлет деп қуанып жарқылдай қарсы алды. Ағаларымның керемет әдемі көрімдігі бар деп тосын сый құпияны да жариялап қойды. Шақшадай басы шарадай болып жүрген қыз жылдарға созылған Нұржан екеуінің махаббат тарихын, әкесі мен апасының мылтықсыз майданын түгелдей айтып, жан дүниесіндегі бүгінгі төңкерісін ақтарып салды. Жігіттің осында жүргені мүмкін болса, биыл үйленбек шекендіктерін мәлімдеді. Жағдайларың үлкен мәселе туындатып отыр екен. Мен басқалармен алдын ала сөйлесіп түсіндіруге тырысайын. Содан соң барып әкеміз бен апамызға ойымызды айтамыз деп шығарып салды қайынсыңысыне жақсылап бір қуырдақ пен шай берді де. Мөлдір көңілі жақсылықтан күпті болып әлі семейге кете алмай жүрген Нұржанға бұл хабарды жеткізді. Екеуі киноға барып соңынан мейрамханадан тамақтанды. Жеткен бақылының әулеті жиналып кенжетайларының жоғары дәрігерлік білім алғанын тойлап кәрістердің кішкентай ғана көлігін сыйға тартты қыздарына. Жеңгелері дұрыстап жеткізген бе диплом қуанышы біткен соң, бойжеткендерінің тағдыры жайында сөз қозғалды. Үлкен жеңге Гүлнәр Нұржанның құдалар жібергісі келетінін айта бастап еді. Қайнатасы қолын көтеріп, Гүлнәр, шырағым, бұл мәселеге осыдан 3 жыл бұрын төшке қойылған деді. Атасына қарсы сөз айтпақ түгілі алдын кесіп өтіп көрмеген келін тілін тістей алды. Мөлдірдің жүрегі аузына тығылып, көзі боталап кетті. Соны байқап қалған үлкен ағасы, ол жігіт келсін, танысайық та, әке деді қызығушылық танытқандай болып. Мен көргем, бала адамын жоқ. Бірақ шыққан тегі болдыр. Мен соның бәрін біле тұра, ғасырлар бойы бабамнан келе жатқан қағиданы, дәстүр салтты бұза алмаймын. Әке, біз Мөлдірдің талғамын қолдауымыз керек қой. Ол жігітпен өмір бойы қарындасымыз тұрады, біз тұрмаймыз ғой деді ортаншыл. Әкем айтса, бекер айтпайтынын білесіңдер. Тегі дұрыс болу керек. Ертең елге кімді көрсетеміз? Жалғыз қарындасымызды көрінгенге жетектетіп жібере алмаймын деп үлкен ұл әке жағына шыға келді. Әулеттің келіндері өзара сыбырласа жөнелді. Кербез бәйбіше ақсақалының аузын бағып отыр. Төр алдында төбедей болып отырған әулеттің әкесі тамағын кенеп балашағаның назарын аударды. Үстел басындағылар жалт-жалт қарасып құлақтарын тіге қалды. Жеткен бақылы, балаларымның ішкі өміріне жүгенсіз араласпаушы едім, ақылдары бар, өзді деп. Бұл жолы ата-баба жолынан ауытқып бара жатқан соң Мөлдірге шек қойып отырмын, шырақтарым деді даусына зіл араластырып. Мына сөз қамшы болып тиген Мөлдір орнынан атып тұрып бөлмесіне жүгірді. Жап жақсы басталған диплом тойының берекесі кетті. Келіндер де атасынан кешірім сұрай, сала бір-бір ыдысты ұстап асханаға беттеп еді әкенің. Отырыңдар деген айбарлы әмірі естілді. Үшеуі де қайтадан орындарына отыра-отыра қалысты. Аз кем тыныштықта көрші бөлмеде қыз баланың жылаған дауысы естіліп қалды. Оны елемегендей болған әулет басшысы жағдайды ұқтырайын деп қайта сөз бастады. Қазақ пен қазақ түп тұқияның кім? Бабаң кім? Қай жүсің? Елің кім? Руың кім? Атаң кім? Түп тамырын кім деп жөн сұрасқан. Қазақ осындай маңызды сұрақтар мен шежіре қайырып, сұрақ қойылып отырған адамның болмысы мен шығу тегін біліп жаратылу тарихын, яғни генетикалық тұрғыдан толық түсінген. Шежіресін қайырып сұрақ болғаннан кейін бір ата тек екі. Үрім бұтақ. Үш. Төрт жұрты, өз жұрты, тай жұрты, нағашы жұрты, қайын жұрты жайлы тәпіштеп отырып сұрап, қан тазалығы арқылы ұрпағымызға жақсы немесе қандай жаман шежірелік ақпараттар тасқынның кетіп жатқанын саралаған. Мен мұны сендерге ойдан шығарып отырған жоқпын, бұл қағида. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан жазылмаған заң. Мен оны шежіреші тоқтар абыз дегеннен де оқыдым. Қазір совет заманындағыдай емес, барлық тарих ақтарылып, дін ислам оқытылып жатыр ғой деп бір қайырды. Кеседегі шайынен ұрттап ары қарай жалғастырды. Нұржанның Мөлдірге еріп осы үйге келгеннен бергі оқиғаларын байсалды қоңыр дауыспен баяндап шықты да, Нұржанның анасы ұстаз екен, осы жағдайға да жеңіл жүріспен бармаған көр. Біздің әулет оны түсініп қабылдағанымызбен, ғасырлар бойы өмірге ұрпағын адал жолмен әкелуге айрықша мән берген бабаларымыздың аманатын қайтеміз. Ғасырлар бойы небір зұлматтарға кезіксе де, өзіміздің ұлттық сипатымызды жоғалтпай, өркениет көшіне ілесуімізге мүмкіндік берген
елдік санамыздың сақталуына тікелей ықпал еткен рухани құндылықтарымызды келер ұрпаққа жеткізу әр қайсымыздың парызымыз. Бабаларымыз ұлт сапасын сақтау үшін жеті атаны сақтаған. Некелі жардан перзент сүйуді мақсат тұтқан. Дінімізге мүлде қайшы, ұлттық санамызға жат жағдайларды істегендерді елден шеттеткен. Тіпті зинадан туғандарды бөлек жерлейтін болған. Некесіз баланы көрдемше деп қатарға қоспаған. Жаугершілік заманда сапқа тұрғызып санат қалмаған. Жеті атасын білмеген жетесіз деген. Ата-бабамыз ұрпағының баталы, некелі жұрттан тарауына мән бергені сондықтан. Қасиетті қарашаңырақ ұғымымен некелі текті ұрпақ жалғастырған. Осының бәрін біле тұра мен ақсақал басымен қалай өз батамды берем, араларында махаббат бар екен деп. Заман басқа екен деп. Егер мен сияқты әрбір әке бабалар қағидасын сақтаса, әрбір ана қызын адал перзентті дүниеге әкелуге тәрбиелесе, пешенесіне тексіздік таңбасы басылған көрдемшелер дүниеге келмесе деп қызынып барып әрең тоқтады. Айбарлы әке сөзін ешкім бөлмеді. Айтып отырғанның бәрі орынды, жүрекке қонымды болған соң отбасы мүшелері үнсіз тыңдады. Үйдің кенже ұлы болған соң еркінде өсіп, еркелеп сөйлеп қалған болады. Әке айтқаныңыз өте дұрыс, ұлттық салт-дәстүрді сақтау бәріміздің борышымыз. Бірақ алданып қалған Нұржанның анасы баласын қазіргі кейбір әйелдерге ұқсап тастап кеткен жоқ қой деді. Дәл осы сәтті пайдаланып кербез бәйбіше, оның үстіне жақсылап тәрбиелеп, өсірді деп ұлына қосыла кетті. Ана бөлмеде жылап жатқан қызының жағдайын ақтағандай. Ел іші болған соң бір оқыс жағдай болады екен. Өкініштісі сол жағдайдың біздің отбасына кездескенін қарашы. Солай ма, әке деп үлкен ұл тағы әке ыңғайына жығыла кетті. Әке, байқұс қызды ешкім ақ некелі жар болуға шақырмаса не істей? Баяғы заман емес атастырып, не зорлап біреуге қосатын. Өмірден түксіз өте ме, не жар жоқ, не бала жоқ деп кенже қарсылығын тоқтатар емес. Әкесі Болаттың айтып отырғанында да шындық бар ғой. Қазір жалғыз қалған кәрі қыз көп. Өзіңіз білесіз, бір танысымыздың қыздарының алды елуге келді, үш қызы да оң жақта әлі отыр. Бұл бүгінгі қоғамның үлкен бір дерті болып тұр ғой деп кербез кіші ұлды жақтап шықты. Сонда немене бай алмады екен деп көрдемшені көбейте ме? Ол баланың тағдыры не болады? Әлде бала деген ойыншық па, жалғыздықтан қорқып әркім жасап алатын деп ақсақал көз алар бәйбішесіне қадалды. Әңгіменің ұшығып бара жатқанынан сескенген үлкен келін, Жәмилаш. Шайды ыстып жіберейікші деп жұрттың назарын дастарханға аударды. Үй бұл, бәрі суып кетіпті ғой, сөйт, құлыным деді ен. Оған дейін аяқ жазайық деп үлкен ұл үстелден тұрды. Үлкен жеңге мөлдірдің бөлмесіне кірді. Қыз әлі өкпелеп төсегінде жатыр екен. Жаным сол, сенің жағдайыңды түсінем. Әкем сабасына түссін, тағы сөйлесеміз деді де көрпесінің сыртынан қапсыра құшақтап. Әкем түспейді сабасына. Міне төрт жылға аяқ басты әлі ашулы деп өксіп-өксіп қалды қыз. Ағаларың тағы сөйлесет деді жеңгесі. Келісім бермесе, түбі қашып кетем. Онсыз да мені жолдамамен Астанаға бөлген деді қыз сілкініп. Сен шынымен сол суық жаққа кетпекшімісің? Кетем жаңа Елорда, жастардың қаласы. Болашақ сонда. Нұржан мен жаңа ортада өмір бастаймыз деді қыз басын көтеріп отырып. Жүріңдер, ыстық тамақ келді деп ортаншы келін бұларды дастарханға шақырды. Алдыңғы басталған әңгімеге бір шешім шығарғысы келген кенже ол әке, мен артық айтсам кешіріңіз. Мен енді Нұржан мен өзім сөйлесемін деді, кішкентайынан әкесіз қорланып, өмір тауқыметін тартып өссе де, бүгінде сүйгеніне адалдық танытып қанша, жыл болды, еркек басымен күтіп жүр. Мен оны қолдаймын деді, оң қолын көтеріп. Үлкендері бауырларының мына өжет шешіміне не қарсы боларын, не қосыларын білдірмей, үнсіз қалды. Тетелесінің өздерін қолдағанына іштей риза болған мөлдір көзі жәутеңдеп жеңгелеріне қарады. Балаларының өзінен бір кесім күтіп отырғандарын түсінген қария, балаларым сендер мені ескілікпен қатып қалған қырсық шал деп отырсың деп. Жоқ, жалғыз қыздың жолын кесіп отырған қайырсыз әке деп отырсыңдар ма деп даусын қатқылдау шығарды. Әке, қойыңыз бізге не болыпты деп үлкен ұл қозғалақтап қойды. Мен ата-баба дәстүрін ұстанған адаммын. Мына аналарың да солай. Өзім қазақпын деген басқа әке шешелер де солай деп ойлаймын. Сондықтан жеті атаны сақтап, ақ некелі жар сүйіп, сендер сияқты ұл қыз өсіріп отырмыз.
Менин осы жолымды менен өрбіген ұрпақ сендердің ары қарай жалғау парыздар. Ия, қазір заң басқа, заман басқа. Сүйгендеріне қосылып отырсыңдар, өз талаптарыңды орындатып жүрсіңдер. Сол талаптың өзін ата баба дәстүріне сай, сол шеңберден шықпай жасатып, жастарға бағыт беру ата мен ананың міндеті. Ия, шалыс баспайтын, адаспайтын пенде болмас. Адасқанның айыбы жоқ, қайта үйірін тапқан соң деген ата сөзі бұл жағдайға келмейді. Соның бәрін біле тұра мен қалай батамды беремін. Мен өлгеннен кейін бір заманда үшеуіңге осылай қиын болса да қатал үкім жасауға тиіссіңдер осындай жағдайда. Егер менен тарасаңдар. Сонда ғана бабалардың әруағы разы болады деп тоқтады. Ақсақалдың ешбір келісім бермесін білген бала шағасы бұл әңгімені осымен тоқтатты. Көңілсіздеу болып диплом жуу кеші аяқталды. Ағалары кеткен соң анасы қызының бөлмесіне келді. Маған үкім шықты, сонымен құттықтағалы келдіңіз бе деп шешесінің бөлмесіне кіргенін ұнатпады ерке қыз. Қой үкімі несі? Үміт ешқашан үзілмейді. Әкең әлақ сабасына түсер деп келе жатыр еді, қызы жолып алғандай түспейді. Көзім жетті. Мен Астанаға кетем. Ендігі өмірімді жалғыздықта өткізем деді. Әй, балапаным-ай, екі оттың ортасына мені салдыңдар-ау деп әлсіреп қызының төсегіне қисая кетті. Апа. Апа деп шарылдап мөлдір анасының басын сүйеді, не болды сізге? Хан қысымым көтеріліп кетті ме, басым айналып қоя берді ғой деді аналқынып. Қайтсын көзінің қарашығындай жалғыз қызы дүниеден түңіліп жатса. Ата-анасын сүйгенімен қосылуға көндіре алмаған мөлдір тамыздың тамаша бір күнде Астанаға тартты. Ұшақпен Елорда әуежайына келіп түсті. Еңбек демалысында жүрген Нұржан алдынан шығып күтіп алды. Екеуі қол ұстасқан қалпында қалалық денсаулық сақтау департаменті басшысының алдынан бірақ шықты. Ұзын бойлы, қиылған қара мұрты бар департамент басшысы Мәжит Шайдаров таныстықтан соң ерлі зайыптысыңдар ма деп сұрады. Жоқ, әзірге. Мен Семей қалалық ауруханасының басшысымын. Бізді кім Елордаға шақырсын? Содан екеуміз екі жақта қосыла алмай жүрміз деп әзіл араластыра жауап берді Нұржан. Бір-біріне жарасып тұрған жастарды көріп көңілі толған Мәжит Зейнолұлы, сенің негізгі салаң қалай деді. Нейрохирургпын. О, бізде нейрохирургиялық орталық ашылып жатыр. Екеуіңді де сонда жіберейін. Бірге бастаңдар қызметтеріңді деп жігітке қолын ұсынды. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисте деген бөлім бар. Осы плейлисте бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецепттер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.